Әулем бар, ассаламу алейкум, hürmetli ұстаздар, бүгінгі кешеміздің байрам қатнасушылары, қош келіпсіздер. Және бір мәрте ассаламу алейкум, Мұстақыл Өзбекстанымның қияшлы Қарақалпағымның сәбердес халқы, бүгін міне еліміз тыныш халқымыз абадан өмір сүріп атқан халқымыз, тойларды тойларға, байрамды байрамға ұластырып атқан 5 қаланың бірі, номері 5 салыны мектеп, 1988 жылы туылған жігіт қызлардың 20 жылдық ұшырасу кешесіне қош келіпсіздер. Жас үлкендерімізден ұстазлардан ұрықсат сұраған халда, келген мейманлардан ұрықсат сұраған халда, сіздер келілер ме? Тұрың орлаңыздан, тұрың. Жігітлеріңіз келіп қала. Күтіп аламыз. 1988 жылы туылған Шымбай қаласы номері 5 салыны мектеп, жігіт қызлардың 20 жылдық ұшырасу кешесінің ас дастұрханын баслайым сағайлері. Мархамат, жігіт қызлар, 1988 жылы номері 5 салыны мектеп, 88-де! Қатнады біздерге достарым қошласқысы келмей 9-ны керер кезде қошласу кешесін өткеріп аттестат қолға алғанымызда ұстазларымыз да бізге хайран ер жетіп қалғанымызға ұстазларымыз да бізге хайран ер жетіп қалғанымызға Классларым, сағынышларым, қошласқым келмейді менің достарым. Классларым, сағынышларым, қошласқым келмейді менің достарым. Және бір мәрте 1988 жылғы жігіт қызлар 20 жылдық ұшырасу кешесі бәршеңізге құтлы мүбәрек болсын. Манас, байрам кешесін басламастан бұрын бір сынап алайықса келген мейманларды, бір сынап алайықса. Кімнің аты шығады, кімнің атын шығады, өзлерінің барлығын білдіріп, улап, шулап бір чапалақ ұрамыз. Мейман болып келіп отырған 89-лар мен 87-лер. Рахмет. Мейман болып келіп отырған кластың балаларының келіншектері. Мейман болып келіп отырған қызлардың күйеулері. Рахмет. Молодец, екі үштік. Жаным ау, рахмет, рахмет. Мен бірден рахмет айтпақшыман, осы жігітлердің келіншектеріне рахмет айта жақпан. Сол 20 жылдық басланғаннан жігітлеріңізге поддержка беріп, давай жаным дұрыс класс деген мощный қатнасу керек, давай бар сені поддержка етеміз деп сеніп жіберіп, ізінен дәру жетіп келгеніңізге рахмет сіздерге. Берекет табың, аман болың. Не деген сенім мынау? Рахмет, берекет тапсын. Және бір мәрте рахмет, аман болың келген мейманлар, 87-лер, 89-лар, өмірлік жолдастары, жігіттер, қызлар. Және бір мәрте 20 жылдық ұшырасу кешеңіз бәршеңізге құтлы мүбәрек болсын. Аллаға шүкір, бүгін міне дуз несіп, бағана азанда ана мектебімізде бір жақсы тілеклерменен, ниетлерменен ұстазларымызды шақырып бір жақсы 20 жылдық ұшырасу кешесін баслап алдық. Енді кешкі аста сұрқаны өзіміздің Шымбай қаласы Дидар ресторанына жиналып отырмыз. Бүгінгі кешкі аста сұрқанды баслап беру үшін ұстазлардан Тамар апамыз бенен Кәрім ағамызды сіздердің қол шапалақлар астында микрофон қарсаңына мұрат етсек. Тамар апамыз бенен Кәрім ағам, мархамат. Сені күндеді түндеді сағынамын, айт енді мен саған қалайша шағынамын. Көйлегі жағасы ондай бір кір болмаса да, сендір алмай тұрман бұл не қыламын. Қарап тоймадым, кең дүнияға сыймадым, сенде қандай сиқыр бар, жаным саған байландым. Қарап тоймадым, кең дүнияға сыймадым, сенде қандай сиқыр бар, ғашығыма байландым.
музыка осы отырған ұстазларға музыка қойма, шапалақ. Кармаға, Тамарапа, және бір мәрте ассаламу алейкум. Шәкіртлердің, қарлығашларыңыздың осындай жетіскеншіліктері бәршемізге құтлы мүбәрек болсын. Құда қаласа бағана жасы үлкенлерім, ұстазлар, теберік аналарым айтқанындай 30 жыллық, 40 жыллық, 50 жыллықларда да сөйтіп 4 көз түгел кездесу бәрімізге нәсіп ете берсін. Сөз нәубетін біздің Кәрім ағадан бастасақ. Кәрім аға бір жақсы тілекілерменен, ниетлерменен бүгінгі 20 жыллық ұшырасу кешесін баслап ашып берсеңіз. Hürmetli ustazlar, hürmetli оқушыларым, мінекей. Сіздерді бүгін мінекей 20 жылдық беріп отырмыз. Мінекей оқып біткергендеріңізге де мінекей 20 жыл болған екен. 20 жылдан кейін мінекей мектепте ұшырасып отырмыз, дайындалып. Ұзағына болай. 30 жылдықта ұшырасу, 40 жылдықта ұшырасу несібетке әмемізге де. 4 көз төл болып ұшырасу несібетке әмемізге де олаймын. Енді Сынақшыны шөлкімлестірім аңсат емес, шөлкімлестірген жігіттерге де рахмет дайымалап. Алдымызда әм уақыларында аман болсын дайымалап. Жүзіміз жарық болсын. Әмменізге бақыт тілеймін, әмменіздің себелеріңізді амалды уақыт қошылық тілеймін. Өздеріңізге беккемде салық тілеймін. Аман болың дайымалап. 20 жылдық әме және бір мақтап әмменізге құтлығы берек болсын. Рахмет. Рахмет. Ендігі нәубетті директорымыз Тамара ұстаздан бір жақсы тілеклерді, ниетлерді шәкіртлерге қабыл аламыз. Ассаламу алейкум, қадір балиент, ардақты ұстазлар, һәм қадірдан оқушыларымыз. Міне бүгін сіздер үшін, біз үшін ең бір бақытлы мәуретлер, яғни сол мектепті біткеріп, осы мектептен қанат қомшып, арадан неке 20 жыл өтті. Яғни сіздер үлкен өмірге қадем тасладыңыз. Бүгінгі күнге келіп, өмірде де, жәмиетте де орны бар, гіреулі азамат қызлар, азамат жігітлер болып жетілсіңіз. Бүгін міне мектебіңізге келіп, ана мектебіңізді, ұстазларыңызды құрметлеп, өздеріңіздің кеуліңізден шыққан ең жақсы тілеклерді, һәм мектеп үшін ең үлкен сауғаны інәм еткеніңізге, әлбетте жеке өзімнің атымнан һәм 5-ші салалы мектеп жәмәті атынан терең міннеттаршылық білдіремін. Әр біріңіздің денсаулығыңыз бекем болсын, шаңырақларыңыз аман болсын. Ең бір бақытыңыз өміріңіздің мазмұны болған перзенттеріңіз сіздерден де бақытлы, сіздерден де білімлі, ақылды инсанлар болып жетілсін деймін. Бүгінгі 20 жылдық ұшырасу бұл дәстепкі қадем болсын. Ілайым кейінгі ұшырасуларда да 4 көз түгел болып, әр біріңіз орныңызды жойытпай, саныңыз көбейіп, осындай ұшырасуларға жеткізе берсін. Біз ұстазлар әрдайым сіздер өмірден, жәмиеттен орныңызды тапсаңыз, ең бақытлы, ең әділі ұстаз саналамыз. Бар жеңіске бүгінгі байрамыз құтлы мүбәрек болсын. Қала берді, мұхаддес мұсылман дүниясының ұлы байрамы, құрбан хайт байрамы да бәршеге құтлы мүбәрек болсын. Шапалақлар, Тамара ұстаз! Енді бағана мағлұмат ретінде айтып өттік қой, біздің Тамара апам радио басылық болған Қарақалпақстан Республикасы деп. Кейіннен біліп жатырмын, Қарақалпақстан Республикасының паж бөлімінің басылығы болған екен ғане. Рахмет. Кармаға Тамара ұстаз, Аллаға шүкір, Алла талам осы күнге, осы дәрежеге жеткізгеніне шүкір. Бірінші нәубетте мен һәм Манастың атынан, Қалаберді ұстазлардың атынан, келген меймандардың атынан осы бүгін 20 жылдығын белгілеп атырған 5-ші салалы мектепті 1988 жылы туылған жігіт қызлар, рахмет, өз міннеттаршылығымызды білдіреміз. Аман болың, сау болың. Сіздерді қолдау есабында міне меймандар келіп отыр, өмірлік жолдасларыңыз келіп отыр. Солар аман болсын, сау болсын. Мен Кармаға Тамара ана бір затты осы халықтың көзінше, һәм менің көзінше сорамақшымын. Өзбекстанға, дүния жүзіне қандай жақсы адамлар шықса, осы 5-ші салалы мектептен, Шымбай районынан шықсын деген шыққан атлар болсын құда қаласа. Мынау қайсы мектеп, қай районның баласы, кім бұлар, кімнің балалары, кім ұстазы деген кезде, әне сіздердің атларыңызды төбеге көтеретіндей жігіт қызлар елге шыға берсін. Сізге жауап ретінде сын айтпақшыман, яғни
2019 жылы 5 салы мектептен Құбыла Африка Республикасына оқушымыз шығып, халықаралық математика олимпиадасында жеңімпаз болған болса, биылғы 2025-2026 оқу жылында оқушымыз Бахтиярова Шахноза Малайзия мемлекетінің Альфа университетіне 100% грант икарында оқуға кірді. Демек, сіздің сұраған сұрауыңызға жауап ретінде айтпақшымын. Шүкір, шапалақлар! Рахмет, енді ұстазларымыз бір жақсы тілеклер айтып, ниетлер айтып, бүгінгі 20 жылдық ұшырасу кешесін ашып берді, баслап берді. Енді Кәрімаға, Тамара апа мынандай қыламыз, қазір әммеңізді бір кеса шай үстінде сол атрапына мұрат етеміз, бірақ қапталменен кетпейміз. Шәкіртлеріңіз қоллап қуатлап тұрады, қызыл дорожкаменен, ортаменен кетеміз. Мақұл ма? Дұрыс па? Ұстазларымыз, ілім берген, білім берген, тәлім берген ұстазларымыз аман болсын. Қол шапалақлар ағайынлар. Сен көзіңді аштың бұл кең дүнияда, ұшқанда соң үлдің құрып яда. Тәрбия бесігін шайқап зияда, мейірден маржанлар шашқан ұстазлар. Көз алдымда тұрар сол бала кезім, қиял құшағында талпынды сезім. Адам бол деп айтқан бір ауыз сөзім, қалбімде яд болып қалған ұстазлар. Көз алдымда тұрар сол бала кезім, қиял құшағында. Сау болың, саламат болыңлар. Және бір мәртебе қош кепсіз дейміз. Келген қадемлеріңізге гүлдер бітсін. Мына арамыздан сәл ертелеу кетіп қалған класслас достарымыз бар екен. Жайлары жәннеттен болсын, топырағы торқа болсын. Бәлкім біздермен осы жерде бірге араласып жүрген шығар. Бұл дүниядан кеткен адам қайта айланып келмес болар. Жақсы болып өткен адам тірілерге теңдес болар дейді. Арамыздан ертелеу кеткен осы достарымыздың жайлын жәннеттен болуын сұрап қаламыз. Енді Тәңіржан кешенің басландырайық дей жақпан. Басландырайық. Енді жас үлкендерім, ұстазларым бір жақсы тілеклер, ниетлер айтып бүгінгі кешемізді баслап берді. Мен осы жігітлерге де рахмет. Енді бұлардан тік аяққа қоя бермек. Байрам бұлардікі ауа. Соның үшін бұлар азаннан бері жүрді. Не только бүгіннен баслап, ұлуыма осы не басланаман дегенше бәрі тік аяқта жүрді. Және бір мәрте 20 жылдық ұшырасу кешесі құтлы болсын дегенлер шапалақты ұрам сағайды. Енді мынандай қыламыз, жігітлер, қызлар әмме өз орынларына отырып, стол атрапына барып, келген мейманлардан, бәрше ұстазлардан бір жақсы хабар аламыз. Жас үлкендерім, ұстазларым бір жақсы тілеклер айтып, ниетлер айтып, бүгінгі кешемізді ашық деп жарияладық. Оң болсын, 20 жылдық құтлы болсын. Шашың сенің сұлу-сұлу тарам, тарам, ойнағанда ал менің яман, яман, сөзім бар ау айтатын саған.
Рахмет. Және бір мәрте жігітлер, қызлар, бүгінгі 20 жылдық ұшырасу кешеңіз баршаңызге құтлы мүбәрек болсын. Рахмет, ұстазларым аман болсын. Өздерінің бір жақсы тілеклеріменен, ниетлеріменен бүгінгі кешемізді ашып берді. Енді әммені дастұрхан атырапына бір кесе шай үстінде сәубетке шақырып қаламыз. Бірақ әзір дыққатымызды мониторға да қаратып отырамыз. Себебі әзір монитордан осы 1988 жылы туылған жігіт қызлардың сол күннен осы күнге шекемгі аралықтағы бір жақсы суретлері жәмленген видеоролигіміз бар. Осы видеороликті көріп, тамашалап, бақа беріп отырамыз. Мархамат, Шымбай қаласы, номері 5 салыны мектеп, 1988 жылы туылған жігіт қызлар. Armağan günlerim, en şirin damlarım, uçmaz asla yüreğimde. İlk bana suyganım, sevdim deyip yürgenim, asla uçmaz yüreğimden. Şokşadan külgüler, en acı duygular, kaytmaysan endi yaşlıyım. Arzuları armanlarda, yüreğimin hayacanlarda, kaytmaysan endi yaşlıyım. Baktım yürek şaş böyle, hayatımga kubaş böyle, kirmaysan begubarlıyım. Şokşadan kırgılar, ey acı duygular, kaytmaysan endi yaşlıyım. Yıldızlar esleter menga, yoshligimda kechgan damlarni. Qani edi yoshligim qaytsa, unutardim qayg'u-g'amlarni. Ey armon kunlarim, ey shirin onlarim, aslo uçmaz yüreğimden. İlk bana suyganim, sevdim deb yürgenim, uçmaz aslo yüreğimden. Şokşada külgüler, ey acı duygular, kaytmaysan begubarlıyım. Arzular armanlarda, yüreğimin hayacanlarda.
Жаслықта өскен достарым, сағындым сізлерді класстастарым. Сағындым жастық жыларын, айтайық жиналған көңіл сырларын. Қайдасы жаслықта өскен достарым, сағындым сізлерді класстастарым. Бала едік, мұғалімді күйдірген, қама қылып жөнсіз қамап үйдірген. Уақыт болса озғыр ең жүйрек екен, үлкейіп қалып біз класстастарым. Бүгін сағыныштың жасы құйылсын, көздер қуанысып көңіл сүйілсін. Ширин дидар бәрімізге бұйырсын, жақсы күнде көрісейік достарым. Сағындым жастық жыларын, айтайық жиналған көңіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сізлерді класстастарым. Сағындым жастық жыларын, айтайық жиналған көңіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сізлерді. Және бір мәртебе қош келіпсіздер дейміз меймандар. Келген қадемлеріңізге гүлдер бітсін. Әмме бір қатар шайтамақлардан алып болған болсақ, бүгінгі кешіміздің сазы сәубетлерін бастандырамыз. Енді өзінің ажайып дауысыменен, ажайып талантымен бүткіл Қарақалпақстан Республикасын тербетіп жүрген инсан, шынбайлы инсан Тимуржан Досжановқа нәубет береміз. Мархамат ағайындар. Ассаламу алейкум. Бүгінгі байрам кешесіне келіп отырған бәрше меймандар қош келіпсіз. Бәршеңізді бүгінгі 20 жылдық байрамыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Бақытымызға ұстаздарымыз алдымызда аман болсын деп енді мына 5-ші мектеп Шеміратов Парахат ініміздің шаңырағатынан ажайып сазлы сәубеттерімізді сіздер үшін нәм етеміз. Мархамат маңызғана. Сахра бүлбүлінен келтірсен тымсал, көкте құслар менен көрісер қиял. Рәң-бәрәң гүлдерден наралған мысал, қосы айтсаң дауыт байдай болып ал. Рәң-бәрәң гүлдерден наралған мысал, қосы айтсаң дауыт байдай болып ал. Айтар болсаң нағыз өзі болып ал. Аралдың ақ бөбек қоңыр қазындай, қаңқылдап айдында салған сазындай, көзі һәм қош мінез сәуі назындай, қосық айтсаң дауыт байдай болып ай. Айтар болсаң нағыз өзі болып ай. Айт, қосық айт, айтар болсаң өшіп айт, Қарақалпақ ырғағын жолы менен айт, қосық айт, айтар болсаң өшіп айт, ұстазлардың қосығын жолы менен айт.
Qo'shiq aytsang davut bayday bo'lib Muңayib silasam to'xtab güldürüp Bağda bülbül koyan hem tındırıp Qara qalbaq ekenini bildirip Qo'shiq aytsang davut bayday bo'lib Aytar bo'lsang nag'iz o'zi bo'lib Ay qo'shiq ayt Aytar bo'lsang yo'shib ayt Qara qalbaq ırg'ag'in yo'li menen Ay qo'shiq ayt Aytar bo'lsang yo'shib ayt Ustozlardan qo'shig'in yo'li menen Qara qalbaq ırg'ag'in yo'li menen Aşılatın bir gül bahar Ömer menge kıstay bulup turmaydı Herkesi aşılatın bir gül bahar Bir gül bahar Şürегin dışarı alan o dil bahar Anda sanda bir karagan bir kız var O kız meni ekenim tizar Bir gül bahar Şürегin dışarı alan o dil bahar Menin özge oylarımda kimdir var Sol bir soral mene to'qiylar Kevlim nala şekbeyindi ahırı Alız ketken ıqbalındı şahırı Halek bulma izlerinin bakırı Baktım kulüp kesse söyler bir til var Halek bulma izlerinin bakırı Baktım kulüp kesse söyler bir til var Bir gül var Şürегin dışarı alan o dil var Anda sanda bir karagan bir kız var O kız meni ekenim tizar Bir gül var Şürегin dışarı alan o dil var Menin özge oylarımda kimdir var Sol bir soral mene to'qiylar Devam etemiz elinde dostlarımızı. Cemratlı Karakatçan'ın şangara katman acayip dostlarımızın emetemiz gana. İçki sırlarında kalem sezgендей Kıyal bağıma tabarman seni Özünse sağlamda kolum jetkendey Ketkeningde menden ketkeningde Eski zamanlardan seni sorayman Akan sulardan da seni sorayman
muhabbatım menin muhabbatım Keskin zamanlardan seni sorayman Akan sulardan da seni sorayman Kelirmikin dep joluna karayman Muhabbatım menin muhabbatım Men seni күнде де түнде де сағынамын Айт енді мен саған қалайша жағынамын Көйлегің жағасы ондай бір кір болмаса да Сындыра алмай тұрмын не қыламын Қарап қоймадым кең дүнияға сыймадым Сенде қандай сиқыр бар жаным саған байланды Қарап қоймадым Virtual DJ Сенде қандай сиқыр бар ғашығыма айландым Мен сені көргесін басқаға қарамадым Ең сұлу гүл іздеп бағларды араладым Мен сені жолыңда гүлменен күте бердім Мың өтіп қасымнан наз етіп қарамадың Қарап қоймадым кең дүнияға сыймадым Сенде қандай сиқыр бар жаным саған байланды Қарап қоймадым кең дүнияға сыймадым Сенде қандай сиқыр бар ғашығыма айландым Қарап қоймадым кең дүнияға сыймадым Сенде қандай сиқыр бар жаным саған байланды Қарап қоймадым кең дүнияға сыймадым Сенде қандай сиқыр бар ғашығыма айландым Рахмет. Берекет табың. Мен хаз етіп отырман. Мына столға хаз етіп отырман. Жақсы отырыпты. Берекет табың әне сөйтіп отыру керек. Арғы столға хаз етіп отырман. Жақсы отырсыз ба? Бар жақсы ма? Кемшіліктер жоқ па? Рахмет. Берекет табың. Енді мынандай қылайық. Бір ұстазлардан өтінішім бар. Бір 4 қыз келсе, осой 1988 жылы туылған жігіт қызлардың 20 жылдық юбилей тойы үшін арналған 20 жылдық юбилей тортымыз бар. 2 ұстазымыз келсе, 2 ұстазымызды әр класстан 2 қыз келсе, ұстазларымыздың ұрсатыменен тортты кесіп, келген мейманларға тарқатсақ. Мархамат 20 жылдық үшін арналған той тортларын ортаға мұрат етеміз. Айдай сенің жүзің, еріннің бітті қылбын айғазың, қызыл. Тарих көп айта беруің оған сөзім, сұлулап қара көзім, сұлулап қара көзім. Маған жердің бетінде бар ғой бір адам. Рахмет, Алхамаға, және бір мәрте ассаламу алейкум ұстаз, міне шәкіртлеріңізді қасыңызға алып келдік. И осы шәкіртлеріңіздің 20 жылдық ұшырасу кешесі үшін арналған
той тортларын алып келіп қойыпсыз. 2006 жыл, 2026 жыл, номері 5 санлы мектеп 20 жыллық. Ұстазлар, сәл алдыға жақылаймыз. Бір ауыз, бір жақсы тілеклер, сілердің қолларыңызбенен осы тортларды кесеміз. Және бір мәртебе кешкі сәлем, ассалаумағалейкум. Құрметлі оқушыларымыз, ұстазларымыз. Қолда өскен тұлпардың тайынша қады қалмайды дегендей, біздердің көзіміздің алдымызда елі оқушысы сіздер. Елі де ақылымызды айтқымыз келеді. Біткергеніңіз келе 20 жыл болып қапты демде. Уақыт деген зымырап өтіп бұратырды. Сол мынау құтлы болсын, юбилейіңіз құтлы болсын. Құдайым, енді бағанағы орысша айтылы, мен соның переводын айтып бере қояйын. 30 жылыққа, 40 жылыққа, 50 жылыққа, одан кейінгілерге, юбилейлерге сол жолыңыз бұзылмай қатынаса бергейміз. Денсаулығыңыз мықтылы болсын. Әрқайсыңыз бір шаңырақтың иесі, бір шаңырақтың ошақтың иесі дегенде, домохозяйка. Шаңырағыңыз беккен болсын, өсіріп атырған ұл-қызларыңыз. Құдайым, сіздердей бір жақсы инсан бола берсін. Сіздерді көріп, көз қуанады ғой. Сіздерді көріп, сондай балалар тәрбиелағанымыз. Біздердің бір мақтанатығын жеріміз, сіздермен мақтанамыз болған. Басқа мақтанатығын бір машина сеп атырған жоқпыз, басқа нәрсені сеп атырған жоқпыз. Тек шәкіртлерімізбен мақтанамыз. Менен көп сөйлеп кеттім бе? Құдайым, және бір мәрте юбилейден юбилейге жете бергейміз. Денсаулығыңыз мықты болсын, һәм мені және бір мәрте құттықтап қаламын. Әуелен бар кешкі сәлем әмеге сол жақсы кәфиятлемен әмеңіздің алдыңызда астырыпты, жақсы мазалы ауқат болсын, сіңімлі болсын, әмеге амалық болсын. Неге сол кеш болды деп, сол әммен неғымай, сол мазалы тортлармен алдымызға әке мұрат еткен екенсіз, әмеңізге рахмет. Әмеңіздің кеулеріңізге берсін, жақсы етлеріңіз көп болсын. Сол әмі уақытларда алдымызда аман болғайсыз. Неге қызлар, әсіресе ер балалар, ешкап, қызлар, кеу балаларға рахмет. Кешті кеш демей, азанды азан демей, ертеден жіберіп қойған, сондай кеште жіберіп қойған кеу балаларға рахмет бірінші нәубетте. Сол жақсы ниеттер көп болсын, әмменің семьясында аманлық болсын. Енді жаңа Ілхам айтқандай, біздердің шығаратын заводымыз, фабрикамыз жоқ, мақсулатымыз жоқ, біздердің шығаратын ешқандайды. Енді біздердің тек мақтанатын затымыз оқушыларымыз. Осылардың бір келешегі, осылар бір адам болса, осылар бір жақсы кәсіпті елеп, бір белгілі бір қожалықтың иесі болып отырса, сол бала-шағаларының алдында аман отырса, біздер сол затпен мақтанамыз. Біреу айтып еді, мұғалімшіліктің кәсібі 1 жылда, 2 жылда шықпайды, бір 20 жылда шығады, 10 жылдан кейін шығады деп еді. Сол Құдайға шүкір жаңа шығып атырыпты енді, сол жақсы ниеттері оң болсын, һәм уақытларда осындай бір жақсы нелерді күллерде отыру несіп етсін. Сол әмменің семьясында аманлық болсын, денсаулықтарыңыз бекен болсын. Сол жұртқанда жолларыңыз болып, алдымда аман жүргейсілер. Сол әм уақытта мен сілердің сол жақсы ниеттеріңізді көрмесін мен естіп отыру маған несіп еткей. Бүгінгі мына тортларыңыз мазалы болсын. Жақсы кайфиятпен, сол ресторанда жақсы күш қайратпен ойнап күліп несіп ету әммеге бір несіп етсін. Қошемет қайда, әлеумет? Рахмет, ұстазларымыз бір жақсы тілеклер, ниетлер айтты, бәрші Алла даргайында қабыл болсын. Енді мархамат ұстазлар 20 жылдық ұшырасу кешесінің торт кесуін бастайды. Мархамат, қоллап батыр. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы подарю вам ландыши от души. Рахмет.
Рахмет. Ағайын туысқандар, сіздерге бір сырды айтайын. Мына 20 жылдық үшін арналған мына тортлар сырттан әкеліп отқам жоқ. Басқа бір жерлерден әкеліп отқам жоқ. Өзіміздің ішімізден шығып отқан тортлар ағайын туысқандар. Осы 1988 жылы туылған Қайрат деген жігіт бар, менің достым. Соның өмірлік жолдасы Замира тортлары ағайынлер мынау. Халқымыздың жақсы күн жақсы ниетінде халқымызға осындай өзінің мазалы өнімлеріменен қызмет істеп жатырған Шымбай қаласы Замира тортлары. Рахмет, берекет табың, саламатлығыңызды тілеп қаламыз. Енді шәкіртлер өз қолдарыңызбенен ұстазларға тортларды інәм етін, қалған тортларды келген мейманларға тарқатамыз. Рахмет, берекет тапсылар. Ұстазларымыз бір жақсы тілеклер айтты, ниетлер айтты, бәршесі қабыл болсын. Біздің Қарекеңнің тойлары аяқ ойынсыз, саз сәубетсіз басыланбайды ағайын туысқанлар. Саз білен сәубетті ялған демеңлер, адам атабына болғалы бардыр. Абыл қабыл анасының қарнында олар ғам дүнияға келгенде бардыр деп, бүгінгі 1988 жылы туылған жігіт қызлардың 20 жылдық ұшырасу кешесін құтлықлау үшін әжайып талант иесі, Қарақалпақ эстрада жұлдызы, Қарақалпақ жұлдызларына өзінің қосқылары менен, намалары менен Қарақалпақ атын даңқын дүния жүзіне шығарып атырған сіздердің сүйікілі перзентіңіз Қуат Әметовті мұрат етіп қаламыз ағайын туысқандар. Рахмет. Шапалақ ұрған қолдарыңыз дәрт көрмесін. Байрамлар құтылым өрек болсын. Шымбай қадырдалар. Тек жақсы күндер көп болсын біздің ауылда, су Шымбайымызда. Ажайып сазыл сәубетлеріміз ертеде айтылған ностальгия қосқылардан басландырамыз, одан кейін ар жағына ойынбап қосқылардан дауым еттіреміз. Байрамлар, және мәрте байрамларға ұласын. Марқала. Ортаңыз толсын Шымбайшыға. Байрамлар қоласын ағайлар. Қоллап қуатлап отырамыз. Түсінбедім тағдыр бұндай болғанын, кеуілімдегі арманлар айралық азабына түсіп қалғаным, біле алмадым Фарида. Көздеріңді көрер едім өзімді, саған айта алмай жүрек сөзімді, жолларыңнан ала алмайман көзімді, менің сұлу Фарида. Жаным Фарида, мені қинама, сенсіз жүрек бойша азаптан. Жаным Фарида, кеуілім қайғырдан, сүйдім деген сөздерің қайда. Жаным Фарида, мені қинама, сенсіз жүрек бойша азаптан. Жаным Фарида, кеуілім азаптан, сүйдім деген сөздерің қайда. Рахмет, ойнаған аяқ қоларыңыз салмасы. Енді көзің қарай алмас көзіме, кеуілі құлақ салмас сөздеріме. Қуанаман қайтар болсаң ізіңе, сағынаман Фарида. Сенің шірін сөздеріңді қомсайман, сенсіз қалайынша жаным жасайман. Ятыңнан шығармас сол сөздерімді, сені сүйдім Фарида. Жаным Фарида, мені қинама, сенсіз жүрек бойша азаптан. Жаным Фарида, кеуілім қайғыдан, сүйдім деген сөздерің қайда. Жаным Фарида,
Elaşım olsa barcha ağayın tuğusqanlardı oyun zavqlarga bilat etemiz. Toydun korku oyun zavqı ağaylar. Ortani Şimbay şasına qızıramız. Bayramlar qutlu örnek olsun. Ortani qızıramız qanday qızlar. Jaman iken ömürde büyük berip olmaz iken köylge muhabbat qiynaydi hamisha bir qiz bor yuragimning to'rinde suyib qolgan jaman iken ömürde büyük berip olmaz iken köylge muhabbat qiynaydi hamisha qiynay bermay iltimos orada yurak qattigan o'zga bir yigit topding bang suydim deb o'g'an aytding bang aylanib kelasan sonida orada yurak o'zga bir yigit topding bang suydim deb o'g'an aytding bang aylanib kelasan sonida O'ynagan oyoqlarni salmasın. Nazlanib yurasan ko'cha basında yigilib qo'shoqlar yedim qasingda seni ko'rgim kelar edi asıga son kunlarda unutma Nazlanib yurasan ko'cha basında yigilib qo'shoqlar yedim qasingda seni ko'rgim kelar edi asıga qiynay bermay iltimos orada yurak qattigan o'zga bir yigit topding bang suydim deb o'g'an aytding bang aylanib kelasan sonida orada yurak qattigan o'zga bir yigit topding bang suydim deb o'g'an aytding bang aylanib kelasan sonida Qani qizlar o'rtani qizdiramiz ha. O'ynagan oyoqlarni salmasın. Bayramlar bo'lsin. O'ynagan oyoqlarni salmasın. Yerlarda sakir oynaymiz. orada yurak qattigan o'zga bir yigit topding bang suydim deb o'g'an aytding bang aylanib kelasan sonida orada yurak qattigan o'zga bir yigit topding bang suydim deb o'g'an aytding bang aylanib kelasan sonida O'ynagan oyoqlarni salmasın. Şanında davom ettiramiz marhamat. O'rtani qizdiram seni de Şimbaycha o'ynaymiz ağaylar. Bayramlar qutlug' bo'lsin. Qizlar yoshamiz qani. O'ynagan oyoqlarni salmasın. Canlarың аластанған бұнша сұлу болмасаң сені көрсем жүрегім yoshib urar әрқашан кезең ашылып жүзіңе нұр шашылып келер місті перизат қадың бақытқа толтырып келші гүлім кел жаным келмесең жаман қалам ынтызарман жолыңа сүйген жарым ділбарым келші гүлім кел жаным келмесең жаман қалам ынтызарман жолыңа сүйген жарым ділбарым O'ynagan oyoqlarni salmasın. Yush. Ha! Bayramlar bo'lsin. Salomat bo'lasizlar. Şıraylısan güzelim, kelbetine göz saldım. Armanıma aylandın, gülüm bulup aylandın. Gülün intizamman, özüne sadık yarman. Kıynamaşı sen meni şartlarine dayanman. Kelşi gülüm, kel canım, kelmesin zaman kalım.
және де ностальгия қосқыларды қайталап айтамыз. Мархамат, барша ойнап атқан жастардың құрметтеріне. Ортаны қызырақ селді, байрамдар қолдасына қайды. Ойнаған аяқ қолан салмасы. Түсінбедім тағдыр бұндай болғанын, кеудемдегі арманлар айралық азабына түсіп қалғанын біле алмадым Фарида. Көздеріңді көрер едім өзімді, саған айта алмай жүрек сөзімді, жолдарыңнан аламаймын көзімді. Менің сұлу Фарида, жаным Фарида, мені қинама, сенсіз жүрек болша сәтті. Жаным Фарида, кеудем қайдада, сүйдім деген сөздерің қайда. Жаным Фарида, мені қинама, сенсіз жүрек болша сәтті. Жаным Фарида, кеудем қайдада, сүйдім деген сөздерің қайда. Қызлар еушін. Опа. Ойнаған аяқ қоларыңыз салмасы. Енді көзің қарай алмас көзіме, кеуіліп қолға салмас сөздеріме. Қуанаман қайта болсаң ізіңе, сені сүйдім Фарида. Сенің шірі сөздеріңді құмсайма, сенсіз қалайынша жаным жасайма. Ядыңнан шығарма сол сөздерімді, менің сұлу Фарида. Жаным Фарида, мені қинама, сенсіз жүрек болша сәтті. Жаным Фарида, кеудем қайдада, сүйдім деген сөздерің қайда. Байраман және мәртеп құларек болсын. Қуат Аметов ағайлар. Сау боласыздар, саламат боласыздар. Настроение қалай? Настроение зор ма? Настроение зор ма? О, молодец, қиқырып, шулап, бүгінгі байрамды қыздырамыз. Енді құда қалесе настроениені бомба қыламыз әзір. Хитмен деген сөз жоқ уақытында Орта Азияға хит қосқылармен кіріп барған DJ Mira! Айбай, мына тушқа да ойнап атыр ғой. Просто музыка ғой, мені шақырғанда қоятын. Қойып тұрын, күш кетірмей, аз мен қосығыма ойнайсыз. Ал бүгін ностальгия қостарымен сеге кеп отырмыз мен, Қуат достымызбен бірге. Әмеге ұсындай ажайып күн тілейміз. 20 жылықларыңыз құтлы болсын. Өзімнің сол баяғы молодой кезде қостарымен бастап беремін. Мархамат сершін. Ностальгия қостар. Жақсылап паршеңіз ортамызға өз аппарат деміз. Қайдасыздар, ортаға шығамыз достар. Таңқаламын кейде атрапқа қарап, жуабын тапаймын кеудемнен сұрап. Айрымын салар бар, түсін алмаймын. Атқан адымымды жүреді санап. Менің ізім жоқ сірә олар менен. Неге сөз қылады менің үстімнен.
olmuşsun Menin esim çok sıra olar benim Negi söz kılardı benim üstümde Kör olmazdı bak gözlerin kaplağı Katını kıdırar her bir sözümden İnsaf versin özüne her bir aytkan sözüne İnsaf versin özüne her bir aytkan sözüne Göremezler meni nadallar Kesimizimden kuyup tasatar Gözüme dost bolup көрсөтөр өзүн Кашан мени кызганып жасар Göremezler meni nadallar Kesimizimden kuyup tasatar Gözüme dost bolup көрсөтөр өзүн Кашан meni kızganып жасар Ал енді мен бір зат айтайын, мына манда отырған жігітлер чотамен ауыз ашарған мынаған келіп, бүгін байрам достар, давайте ортаға шығып ойнайық, сіздер үшін келіп отырман. Ырақтың іләжі болар әлі, бүгін байрам 20 жылда бір келеді, ойнап кел. Тойдан бұрып жүрсіз, давайте достар. Бүгін ажайып күнді, ажайып есте қаларлығы өткізейік. Сіздер үшін шоқ қостарымыз давам етеді махаббат. Taşmış arttırdım жалғыз basıma, жалғыз basıma, жалғыз basıma. Meni baylap aldın sümbül şaşına, sümbül şaşına, sümbül şaşına. Kaşıp kutulanmaz patağdır seni. Ne bolsa da kunimin, kuni birimin men. Ne bolsa da kunimin, kuni birimin men, men, men. Ne bolsa da kunimin, kuni birimin men. Ne bolsa da kunimin, kuni birimin men. Oh!
girdi kasına, girdi kasına. Karikimden çeketini asma. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min min min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Yeter mağan kırsık kızdın barlığı. Kerigimiz adanızdın baylığı. Yeter mağan kırsık kızdın barlığı. Kim ister işimdeki derdimden. Gelip gelip kırsık kızga tap oldum. Kim ister işimdeki derdimden. Gelip gelip kırsık kızga tap oldum. Ne bulsa da kunimiz, ne bulsa da kunimin, kuni birimin min min min. Ne bulsa da kunimin, ne bulsa da kunimin, kuni birimin min. Al endi Don Juan nostalgiya olsa sen üçün жақсы тұрып ойнаймыз. Жігіттер қайдасыздар? Позитив қайда? Aşık oldum sağan deb, biz ben umur kıyım oldu mağan deb. Akman gapım köpke barmaydı, kızlar menen bara bara qargaydı. Ştam ya yalık biri gel adet kalama, kızlar olmasa meni kevlem tolama. Kızlarga qarap ben doymayman, bu dünyadan ben sıymayman. Biz ben ema gund alaman bölemen, bunun beri жалған deb bölemen. Joralar mağan aydadı Don Juan, onday жаратым болғанына kuvan. Bolar mende жанымда bir güzel kız, gönlerimde sağınsam o kızdı жалғыз. Сердцем ayı taşqa aylanğan, eski muhabbatıma baylanğan. Qani gitti? Don Juan'ın eski, var degan eski. Akıllı balaman, kızlarga qarasam to'ymayman. Don Juan'ın eski, var degan eski. Akıllı balaman, kızlarga qarasam to'ymayman, to'ymayman, to'ymayman. Qani azalı keş, kızlar mağan aytadı mazalı keş. Semizi arığı bari meniki, joralar aytadı bari keş. Yeke beni ıslama suva ketisen, kölüm kıracak kızda bolsa armanına jetisen. Niyetine jetisen, baktım oldum dep hesaplan. Sonra kim başladı karanlık tülüye bu didu. Открывает дверь в кафе, стоит одна девчонка красивая, такая же белая, блатная, рядышком собака злая. Мен сүйіп қалдым сені так любимая, на меня ты посмотрела, жайып глаза, сенің яркий көздерің мені вайран қылды. Только сенің сөздерің жүрегімді былғады. Don Juan'a mesken, Pavlik'e mesken, akıllı balaman, kızlarga qarasam to'ymayman. Don Juan'a mesken, Pavlik'e mesken, akıllı balaman, kızlarga qarasam to'ymayman, to'ymayman, seni kızganaman haddi o'zimden, qo'zg'anaman atrofdagi ko'zlardan. Ko'z oldimga ketmedi suyganing so'zingni, hech kimga bermayman suyaklab seni. Kelshi kelishga kerak qilimlab kelasan, men seni suyaman suyuqlim bilasan. Endi meni qiynama, qizg'anaman nega so'rama so'rama. Don Juan'ın esken, Pavlik'e mesken, akıllı balaman, kızlarga qarasam to'ymayman. Don Juan'ın esken, Pavlik'e mesken, akıllı balaman, kızlarga qarasam to'ymayman.
Al hamma qo'l ustasib, klasslar. Qizlar, yigitlar qo'l ustasib turib, 20 yil orqaga qaytamiz, qo'shiq eslab, jaz kesimizdagi voqealarni. Yüreğimdeki muhabbet Hani birga aytamiz. Tek seni deb so'g'ar barqa yuragim meni. Rahmet. DJ Miradin Abdullayev. Rahmet Miran ağa, xalqımızın usta жақсы күн жақсы ниеттерінен қызмет істеуден шаршамаң. Рахмет, аман болың, сау болың. О, мәмлекеттік концерт болды ғой мынау, ян масқара. Рахмет, берекет табың. Класстың қызларына рахмет, біздің келіншектерге рахмет. Отырмаймыз. Және бір әжайып талант иелері келген, Құдайға шүкір, Қарақалпақстан Республикасында қызмет көрсеткен әртіс лауазымын амасақта, өзіміздің қаламызға қызмет көрсеткен қызларымыз бар. Қақта бағана біздің қос қайтаман деген класстың қызлар. Қақта. Ал, және бір қызларды, қосықшы қызларды мұрат етемен сіздердің қоллап қотлаулар астында. Шымбай қаласы, номері 5 салы мектепті 1988 жылғы қызларды ортаға мұрат етеміз ағайындар. Тәңір, білесен бе, білмейсен бе, бұлардың группасының аты Моқи-Чоқи деген группа. Монти-Чонти істес, масқар. Моқи-Чоқи. Моқи-Чоқи. Келі қызлар.
Қыздар келің, рахмет. Осы 20 жылдық ұшырасу кешесі үшін қызлар бәрі ойласып, бірігіп, осы ана мектебімізге, достарымызға, ұстазларымызға, құрбы құрдасларымызға, яғни сіздерге де бір хүрмет есабында бір жақсы қосқыларды дөреткен, әзір біздің кластың қызларынан осы қосқыларды қабыл аламыз. Тайым ба? Қоллап қотлаулар бар ма? Группа поддержка! Татуласты сүйіп өскенбіз, бір класстан бір классқа бірге өткенбіз. Төл ұшып сол мектептен жан жаққа кетіп, 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Содан бері 20 жыл уақыт өткендей, өтіп кетті-ау 20 жас, 20 көкірімдей. Тай қолындай тебісіп бірге оқыған, енді міне ұшырасты қайта мектепте. Құлақтады бала кездерді, класс болып қыдырған айлы түллерді. Бірін ана, бірін әке болғаның менен, көздеріңде еле тұр балалық белгі. Содан бері 20 жыл уақыт өткендей, өтіп кетті-ау 20 жас, 20 көкірімдей. Тай қолындай тебісіп бірге оқыған, енді міне ұшырасты қайта мектепте. Тай қолындай тебісіп бірге оқыған, енді міне ұшырасты қайта мектепте. Достарлық ортамызда сирек арамыз, алла ісіне біз қалай дүйне тағамыз. Қатарымыз азаймай бірге болайық, аман болсын жан достарым бала шағамыз. Содан бері 20 жыл уақыт өткендей, өтіп кетті-ау 20 жас, 20 көкірімдей. Тай қолындай тебісіп бірге оқыған, енді міне ұшырасты қайта мектепте. Тай
Рахмет, Сетара группасына бір қолча балақлар болсын. Рахмет. Қызлардың ауызбіршілігіне әзеттім ғой мен. Жоқ. 3 қыз айтты, қалған класстың қызларының бәрі пәтерішкіге шықты ғой. Көрді бен не деген қоллап қуатлау. Ойбай, астағфирулла, үкіметтің өзі өйтіп пәтерішкі бермейтін шығар, мыналар бір-біріне қатты пәтерішкі беретін. Рахмет қызлар, ауызбіршілігіңізге көз тимесін. Сұлу шықты ма? Жақсы шықты ма? Отырмаймыз, және де соцсауветлерімізді давам еттіреміз. Сіздердің 20 жылдық ұшырасу кешесін құттықтау үшін ажайып талант иесі, мұхаббат жыршысы, өзінің қосықларыменен, шерелі дауысларыменен Орта Азияға Қарақалпақ халқының даңқын шығарған, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист, Қарақалпақ перзенті Бахадыр Расымбетовті мұрат етеміз ағайлар. Рахмет. Ассалаумалейкум баршаға. Бүгінгі 20 жылыларыңыз 30 жылы 40 жылларға айлансын. Достығыңыз мәңгі болсын. Бәршай одногурцы, одноклассниклер атынан. Сүйгенім менің сен ішімді күйдім білсең, жадырап кеулім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Сүйгенім менің сен ішімді күйдім білсең, жадырап кеулім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Мұхаббатымды қосып, кел сүйгілім ойнайық, шадланып yoşup. Арнадым саған қосып, мұхаббатымды қосып, кел сүйгілім ойнайық, шадланып yoşup. Жаңласа қосық шоқ-шоқ, лүпілдеп жүрек соқ-соқ, ұнаса жаным саған, арманым хасла жоқ-жоқ. Жаңласа қосық шоқ-шоқ, лүпілдеп жүрек соқ-соқ, ұнаса жаным саған, арманым хасла жоқ-жоқ. Nazlı qıya bağa qoy, muhabbatımdı anla. Qosugum şangla, suygenim şaqla. Nazlı qıya bağa qoy, muhabbatımdı anla. Şanglasa qosuq şoq-şoq, lüpüldep жүрек soq-soq. Unasa canım sağan, armanım hasla şoq-şoq. Şanglasa qosuq şoq-şoq, lüpüldep жүрек soq-soq. Unasa canım sağan, armanım hasla şoq-şoq. Ішімді күйдім білсең, жадырап кеулім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Сүйгенім менің сенсең, ішімді күйдім білсең, жадырап кеулім жаз болар, жаным ау сүйдім десең.
Soyun soğuklarımız soğukta koyumuz azizler. Көздері жұлдыздай қоймас мойын бұрғызбай жүрегім ашық бір қызға япырмай бұл қыздай маған жүрек қарыздай ашық болғанман жұлдыздай жүрегім бір ғана сүйгенім бір дана бір дана бір дана бір дана жүрегім бір ғана сүйгенім бір дана бір дана бір дана бір дана сол қыз ғана керегім қосығым айтар себебін сүйемін дер едім сол қыз ашса жүрегін бір дана жүрек керегім жүрегім бір ғана сүйгенім бір дана бір дана бір дана бір дана жүрегім бір ғана сүйгенім бір дана бір дана бір дана бір дана Devam edelim sazlarımıza. Қара қалпақтың баласы жүрек алды наласы уақыт сені ұзақ ойласа әттегі толдау арасы мен қарекеңнің баласы жүректе қалды наласы уақыт сені ұзақ ойлады әттегі толдау арасы ядыма түсті гүл дана ядыма түсті гүл дана сенен шырайлы жоқ алмалап бізді гүл дана ядыма түсті гүл дана ядыма түсті гүл дана сенен шырайлы жоқ алмалап бізді гүл дана жүрекке жүрек байласам мен сені өзім сайласам қосықтар айтып беремін бір екі үш деп ойнасам жүрекке жүрек байласам мен сені өзім сайласам қосықтар айтып беремін бір екі үш төрт ойнасам ядыма түсті гүл дана ядыма түсті гүл дана сенен шырайлы жоқ алмалап бізді гүл дана ядыма түсті гүл дана ядыма түсті гүл дана сенен шырайлы жоқ алмалап бізді гүл дана ядыма түсті гүл дана ядыма түсті гүл дана сенен шырайлы жоқ алмалап бізді гүл дана ядыма түсті гүл дана ядыма түсті гүл дана сенен шырайлы жоқ алмалап бізді гүл дана Salamat. Бахадыр Bayramlar Разымбетов. Рахмет, береке табыңлар, саламатлығыңыз тілеп қаламыз, аман болыңлар. Мінекей бүгін 1988 жыл туылған жігіт қызлардың оқытушылары менен қала берді достары менен бірге өздеріміз бірге ұшырасу үшін жиналып отырмыз. Қазір іште со кешеміз давам етіп жатырды. Жүда бір кеуілі рухта өтіп жатырды.
осы 20 жыл толып атқан күніміз бенен һәмме достарымызды, қала берді ұстазларымызды мен шын жүректен құттықтағым келеді. Осындай болып бар құлла бір жақсы ниетте, қуанышта қатынасу, бір-бірімізбенен көрісу һәрдайым несіп ете берсін достар. Әуелен бір ассалаумағалейкум. Міне бүгін 1988 5-ші мектеп жігіт қыздар байрам кешесін өткізіп атпыз. Әммесі оң болсын. Міне бүгін ұстазларымыз, достарымыз бәрі сыйлап келіп атқан екен. Рахмет. Не қылдаймыз? Ендігі жағында осындай 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдықларында төрт көз түгел әммеге несіп ете берсін. 20 жылдық кешеміздің мейманлары. 20 жылдық кешеміз жақсы өтіп атыпты. Көтеріңкі рухта келгендеріңіз үшін жүдә рахмет айтамыз. Әуелім бар бізге білім берген сол ұстаздарымызға рахмет айтып қаламыз. Терең minnettarchilik білдіреміз. Сол ендігі жағында да Құда қаласа сол 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдық деп солардың әммесін қатарысып қала бергенбіз. Кешеміз давам еттіреміз. Ал не Аваламыз ассалаумағалейкум дейміз. Сонда жігіттер, қыздар, сонда 20 жылдық беріп алыңыз, бәрі оң болсын. Сол әммеге сол қуанышлы, жақсы бір жыл болсын. Сол жылдан жылға сондай 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл дегендей де төрт көз түгел отыра бергенбіз. Сол ауызбіршілігіміз беккен болсын. Әмменің семьясында жақсы бақыт тілейміз. Жақсы күндерде ұшырасақ сол. Ассалаумағалейкум, және бір мәрте міне бүгінгі кешеміздің мейманлары, құрметті ұстазлар, міне құрбы құрдаслар, классластарым, міне бүгінгі байрам жоғары кәйфиетте өтіп атырыпты. Мұғалімдерімізге мыңнан мың рахмет, сол дәрежеге жеткерген. Шүркінестерге, жігітлерімізге, қызларымызға рахмет, ауызбіршілігіне көз тимесін. Жоғары кәйфиетте өтіп атырыпты байрамымыз. Осындай жақсы ниет байрамларда 30 жылық, 40 жылық, 50 жылық, хәттегі 60 жылық тойларда да төрт көз түгел жұбымыз жұзылмай қатынасу есеп ете берсін әмменізге. Рахмет әммеге. Енді бағана расын айтаман, мен Есатты жасырмайман, бағана қайрат айтып еді манас маған не? Мына 20 жылық неге қызларымызға осындай подаркілерді алып қойып істеді да, соны солай тарқатып жіберді еді маған. Солай тарқатып жіберді. Қызларға, классын қызларына, келілерге солай тарқатып жіберді еді. Сөйтіп мен қайратқа айттым, қайрат, жерде жатқан ақша жоқ. Соның үшін ауа бір гіттай бір қызықлы қылайық деп конкурс өткізе жақсы. Енді мынандай қыламыз, қазір сынамалы дос бәрі-бір жақсы бола береді. Кімнің аты шықса, өзінің барлығын білдіріп қойса. Ал, 89-лар бар ма? 87-лер бар ма? Келінлер бар ма? Рахмет. 1988-лердің қызлары бар ма? Арқайын танып аласың, красный, белый болып жыттығым мыналарын. Рахмет, көз тимесін, аман болсын. Рахмет, аман болыңлар. Және бір мәрте 20 жылдық ұшырасу кешеңіз, бәршеңізге құтлы, мүбәрек болсын. Енді мынандай қыламыз, қазір бір игра өткіземіз. Әр стол өзіне жауап береді. Мәселен, ана стол өзінің столына жауап береді. Мына стол. Әр стол өзіне жауап береді. Ұстазлардан өтініш қыламыз. Ұстазлар, сіздер актив қатынасып отырсаңыз, қолыңызды көтерсеңіз болды. Қасыңызға жетіп барамыз. Жуырмаймыз, секірмейміз. Бірінші әстен играны баслаймыз. Угадай мелодия. Қайсы қосық, қайсы кинодағы қосық, кім айтқан бір көплетін айтып берген столға очко плюс подарка беріледі. Әр столдан актив қатынасып отыруын соранып қаламыз. Ойынды баслаймыз, кетті. Бірінші музыка. Қайсы қосық? Тауды. Төрдегі стол. Көтеріп қойды. Уже ар жақтан көтерді. Тезірек бара қой манас. Мына жігіт қой, я. Тезірек бара қой деймен. Қайттан айт, қайттан. 30-дан асып барам. Ұлыма қате. 30-дан асып барам. Керек емес. Барма.
айт, кім біледі, айт. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Шет жүрсем сағынарым, жалықсам жағынарым. Анасы бар адамлар ешқашан қартаймайды. Қалеген жеріне жіберді ол қосықтың. Класстың қызлары! Рахмет, класстың қызлары, рахмет, берекет табың, аман болың. Класстың қызлары бірінші қосықты тауды, берекет табың, аман болың. Әне, пожалуйста, әне, сөйтіп қатынасып отыру керек. Класстың қызлары бір очконы алды уже. Так, кейінгісі, жақсылап тыңлаймыз. Қайсы қос? Қайсы қос? Көтер, көтер. Бар ма? Қайсы көтерді? Қызыл көйлекке барып қайтайын, қызыл көйлекке. Арыз солда мына. Болды. Hazır. Көрдім қалдым хайрана, жан өтмәккір жаннан айыра. Oldu mu? Turan еді зелі, шабысқан сен жайрана. Қызыл көйлектегі класстың қызы. Қалдым айрана, өтмәккір жаннан айыра. Туран құланды зелі, шабысқан сен жайрана. Енді класстың қыздары актив болып тұрды ғой тегінен, бұна қордастар, балалар дым сылай болып тұрды. Так, келілерден өтініш, келілер, сіздерім араласып отсаңыз, қонақлар, сіздерім араласып отсаңыз, ұстазлар, білсеңіз, дәру қолыңызды көтеріп жіберсеңіз, дәру жетіп барамыз. Класстың қызларында мына столда бір очко, ана столда бір очко, пока бар. Кейінгісін тыңдаймыз. Қайсы кино? Қайсы кино? Бар. Рахмет, көтерді. Аха. Қайсы кино? Шуриктің киносы. Енді Шуриктің киносы деген болмайды ғой, кино. Кавказатира. Кавказская пленница. Аха. Бір куплет. Где-то на белом. Жібер. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную... Шапалақ ағайлер! Құдайға шүкір, келілер таудыңыз, ақ көкірегім ау, айта берсейші, оны текстін кім біліп атыр? Где-то на белом свете, канализация, вулканизация, жібере бересің оны. Ол текстін кім біліп отыр дейсің, таңдыршын кім тексеріп отыр дейсің, айта бер. Келілерге болса барақлар. Рахмет, әне келілер ұсыйтып, актив, позитив қатынасып отырын шашыма. Мына стол алды, мына стол сіздерден үмітіміз бар. Қытай араласын, сәл басылауан болып атыр екен сұқая. Болды, яқшы. Аха, кейінгісін тыңлаймыз. Мына стол. Қайсы стол? Класстың қызы, біздің класстың қыздар. Юрий Шатунов, белые розы. Юрий Шатунов, дұрыс. Седая ночь. О, седая ночь. Бір көбілет, бермеңе. И снова седая ночь, и только ей забираю я. Шабалақ! Рахмет. Тие берсін, Юрий Шатунов басын бір көтеріп тастап қойған шығар жаным ау. Шымбайдан мені еселеді қодып. Класстың қызларына қол, шабалақлар. Баяғы отырсыздар араласпайсыз қой, ләжі болғанша. Біздерге тимең, біздер өздеріміз ондырмыз. Болды, араласпай десең. Так, біздің класстың қызларында бір очко, біздің класстың қызларында 2 очко. Балалар, құдайға шүкір, сол отырыс, сыныңызды бұзбаң, сұпсылы болып, чөтке болып отыра берің. Келілерде бір очко, мына стол қозғалың. Кет, кейінгісі. Қайсы қос? Бар ма? Көрді. Кет. Тезек. Қазалдың ішінің кең екенін ай. Қайсы қос? Гүлнәрім, күнде саған барам десем барама. Алишер, аяқ. Мұна сөйлесіп тұрды ғой, мұна қосықты айтып берсе. Айттым ғой енді Гүлнәрім. Мұна ұрысып тұрды ғой, қосық айт десем. Қосықты айтып бер. Жаным деп Гүлнәрім, күнде саған барам десем барам. Қосық емес бір нақыл-мақал айтқандай болдың ғой, класстың қыздары. Жаным деп Гүлнәрім, күнде саған барам, сенден хабар жоқ қой.
салам менен салам. Рахмет. Барам десем, барам деді ғой. Газеппен айттың ғой, барғым келсе барам, бармайым десе бармаймын, өзім білемін, не жұмысың бар деп ұрсайын деп тұрғым. Рахмет, береке тап. Класстың қызларына қол шапалақлар. Менде Манас, бір подарканы қалай болмасын, ұстазлар бетке бергім кеп тұр ғой, қалай болмасын. Ұстазларымды қимай тұрман ғой мен. Барайық ба, подаркымызбен барайық ба. Я қазір, қане, ұстазлар бір қолларыңызды көтеріп берің да, кеттік кейінгісі. Қайсы болсын? Бір уақытта келді ғой. Ұстазлар. Аман болсындар ұстаздар. Қолды көтер жіберді ғой. Со дәуірдің қосықлары ғой. Рес. Еслеп сені үйден шықтым далаға, әсте келдім теңіз бойын жағалап. Күн батса да тұнбай ұшар шағалап, яр көрінбес алысларға қарасам. Күн батса да тұнбай ұшар шағала, яр көрінбес алысларға қарасам. Ұстазларға шапалақ! Қоймайман дейді ғой біздің мұғалімдер. Жіберіп тұр ғой, көз тимесін. Алдымызда аман болың. Ұстаздар, сау болың. Ұстазлар, рахмет. Ниетіме жеттім. Так, кейінгісі, тыңлаймыз. Қайсы қосық? Қайсы кино? Тез. Ал, қайсы кино? Қыш санатасы. Қыш санатасы несі? Так, барма. Казино деген кино емес. Вабанк киноның аты сондай ма? Аты басқаша. Кимина ол актердің аты ішіндегі. Қыш санатасы емес, басқаша еді. Қандай? Тағдыр сынаулары. Шапалақ! Пожалуйста, Енді ана қыздан дұрыс айтты ғой, негізі. Кәрше атын айтты да бабам деп не? Дұрыс негізі, дұрыс. Класстың қызлары, рахмет, береке табың, дұрыс сауылда. Класс. Рахмет, уже сіздерде үшеу болып кетті ма, үшеу болып кетті. Береке табың. Так, кейінгісі, тыңлаймыз. Қайсы бос? Сілерде ұлыма ашқы жоқ негізі. Айтшы. Ақ сәулем қосығы. Бір көбілет. Поддержка. Ақ сәулем, мен де сенің жақсы әнің болайын. Ақ сәулем, мен де сенің жақсы әнің болайын. Келінлер! Ақ сәулем, мен де сенің жақсы әнің. Рахмет, берекет табың, аман болың, сау болың. Жақсы ойнайды екенсіз, бірақ көз тимесін. Талабым сол ғой мен. Рахмет, епілеп әртеуір үйдің ішін қосып, анаған звонок өтіп, мынаған звонок өтіп, мына келінлерге бір очконы әпердік қой, оны шу деп атыр ғой, өжене адамлар масқара. Қойш, өзі бір зордан бір алып ек, оны шу деп атыр ғой енді. Рахмет, берекет тапсын, аман болыңлар. Рахмет. Ал, енді мынандай қыламыз, Манас, енді мынандай қылайық, тұра берсін, қосымша қыламыз. Енді мынандай қылайық. Класстан 6 қыз шықсын, класстан. Келінлерден 6 келін шықсын. Класстан 6-ау, келінлерден 6-ау. Келін ғой, не қышығамыз, не қойдымыз. Класс, кел, класс. 6-ау. Класс.
Мен келілерді жинайынсек классы жинай Ау, ғой. жинай. Келілерден шығамыз қане, келілер. Жібер, музыка жібер. Класс. Кел. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня возят на маха, ведь пахну как айдаха. Болды. Ойбей, зордан жинадық қой сіздерді. Рахмет, дұрыс. Бір сызқа тұрбасаңыз болды, бір сызқа дүп-түзу болып, сұп-сұлу болып тұрбасаңыз, мына сызқа деп тұрсаңыз, дүп-түзу болып, Рахмет, ал! Біздің кластың қызларына, көз-зал қызларына қол шапалақ бар ма? Құрдастарға шапалақ бар ма? Біздің кластың балаларына да аңсат болып тұрған жоқ. Шапалақ ұрмайын десе, классының қызлар, ұра берейін десе, жасап атыр мыналар. Көрерміз деді ғой тандыр шығыр. Рахмет, берекет табың, аман болың. Енді бұл әзіл, той, ойын, себебі сілердің 20 жылыңыз, о 20 жылық сілерге де тиісілі, сілердің ам 20 жылың, соның үшін бәріңізге құтлы мүбәрек болсын. Енді мынандай қыламыз, ойынды басламастан алдын сілердің шаққалығыңыз керек, зиректілігіңіз керек, импровизацияңыз, ақыл ойыңыз, тіл байлығыңыз керек болады. Соның үшін класс ұрық кім еді? Қаншайым апа, және бір класс ұрықтың атын айтшы. Ілхам аға. Онда сілер Ілхам ағаны аласыз, сілер Қаншайым апаны аламыз. Тіл байлығыңызды сынау үшін Қайрат пен Шыңғысты ма? Қайрат пен Шыңғысты. Мұғалімдерді араластыра бермей яқшы, онда мынандай қыламыз. Осы 20 жылдықтың жақсы өтуіне, бірігуіне ат салысып жүрген Қайрат пен Шыңғысты аламыз. Қайрат аласыз ба, Шыңғысты аласыз ба? Қайрат алдыңыз. Сіздер қайсың? Ой, Шыңғысты аласыз болған. Деп ойланып атырсыз ғой өзекші. Болған Шыңғысты аласыз. Онда тіл байлығыңызды сынап көреміз. Қайратты бір сөзбенен мақтау керек. Қыдан басыланатын. Қайрат, қайратлық, қайрат, қарлығаштай, қайрат, және бір зат. Қалеген тілде. Сіздер шыға таярланып тұрың. Шыға, Шыңғысты мақтайсыз. Сонымен тайым болса, Қайратты бірінші мақтаумастан алдын Шыңғысты. Сіздерден бола қойсын деп оқиын. Өзіңізден бола берсін. Келін ғой бәрібір, келін ғой. Класстың қызлары ғой деген ғой енді. Бәрібір ауқат әкелгенде де суалады ғой. Ауызыттың ұрысып тұра береді ғой мен құдай сақлаған. Шыңғысты бір әріп сөзбенен, бір ауыз сөзбенен мақтаймыз. Ал кеттік ес. Шәһәрден болу керек. Шыңғыс шаққан. О, көрдің бе? Шыңғыс шаққан. Жақсы болған екен. Шустрый. Жүрек. Шер жүрек. Аха. Шоқ. Шыдамлы. Шырайлы. Дұрыс дегендер шапалақ. Шыңғыстың өзі хайранан еді. Мен естімейтін сондай болып Мен айтып отпа деп па? Ал яқшы, Шыңғысты мақтап болдық, енді хақиқи мақтау деген манандай болады ғой. Қайратты мақтаймыз. Біздің класстың баласы Қайрат. Крутой. Қайрат. Қадірлі. Қайрат. Красавчик әне, Қайрат. Кеңпейілі. Қайрат. Ғазине таптырмас жігіт. Не қандайсыз? Ғазине таптырмас жігіт деймен. Ғазине таптырмас жігіт. О, не деген гап мынау. Сенде гап көп екен, молодец. Кейін Қайрат. Күшлі жігіт. Шапалақ ағайлар. Енді бір анықлық кіргіз жіберейік. Шыңғыс дегенде енді біздер шыдан басыладық қой. Қайрат дегенде қыдам бір қыды не болып кетті? Кете береді. Қайрат болбам жазылады, Қайрат болбам жазылады. Кете береді ал түсінген адамға. Сіздерге положено. Импровизацияңызды ақыл ойыңызды сынап көрдік. Рахмет, берекет табың. Енді сіздердің ауыз біршілігіңізді сынап көреміз. 5 секунд уақыт беріледі. Ойласып, командаңызға ат қойып алың. 1, 2, ойлас. 3, ойлас. 4, 5. Ал. Біздердің командамыздың аты Шақалар. Қандай дейді? Шақалар. Масқара
ондай ат болады екен қойшы тандырышқа яқшы. Міне ат деген мынандай болады. 1988 жылғы туылған қызлардың арын арлап, жырын жырлайтұғын команданың аты Гөзаллар. Гөзаллар! Көрдің бе? Көрдім. Рахмет, берекет табың. Енді мынандай қыламыз, енді анық сілердің шаққалығыңыз керек болады, анық сілердің ибелігіңіз керек болады. Командадан бір қыздан ортаға шығамыз, диджей тарапынан музыка қойылады. Кім жақсылап, сұп-сұлу қылып, ритмге түсіп, жақсылап таныс ойнап берсе, сол қалады. Келістір алмаған Goodbye Америка кете бересіз. Соның үшін Гөзаллар командасынан бір қыз, шаққалар командасынан бір қыз келеміз. Қалеген. Мінергеге. Бір қыз кел. Бірінші гіттай танысып жібереміз. Құндыз. Насиба. Кәсіпкарыңыз. Мұтахассиспен. Специалист. Не бойынша специалист екенін айта алмаймыз бірақ. Секрет. Кәсібіңіз. Оттай үй бекесі. Оттай деп атқанға бір зат айтатын шығарсым. Жұмыс істемейсіз. Істеме таңдашқыр. Ешкім істеп атқан. Істеме. Ал, соның менен мұтахассис против үй бекесіне тайынба жібер. Ал. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, шоқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, аяқ қолың талса да, шоқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай. Оңалайық бүгін тек көңілді мұң күйресіп, жігітке күлімдеп, жігіт қыздар үйресіп, көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын. You got sexy shake. Поддержка болсын, поддержка! Стоп! Болды! Рахмет, болды, рахмет. Үйде де құры жатқан жоқпан дейсен ғой, ютубты қойып жібер. Рахмет, берме жақыла. Очконы ап кетейік, очконы. Специалист қалай ойнады? Үй бекесі! Болды. Бисмилладан бір очкодан алдыңыз, бір очко алдыңыз. Рахмет, болды, орныңызға барың. Кейінгісі берма жақылаймыз, Гөзаллардан бір қыз берма жақылы. Ой, бір ұрысқа кетіп қалайын деп атқам жоқ қой сіздерді жаным, ау. Ой, міне келіңіз. Танысамыз. Нұрзада. Зита. Кәсіпкарыңыз. Домохозяйка. Ой, асабырла масқара. Басқа шағып айттым ғой, міллет етіп айттым ғой, үйде отырман ғой деп. Рахмет, 5-ші мектепте істеуші. 5-ші мектепте. Берма жақыла. Тайынба. Жібер. Ал. Oyuna düşüp sanatın kudreti kürsatım. Devredeki merçanı candını yayratım. Al. Болды, рахмет, берекетті масқара. Ал, соның менен 5-ші мектеп дегенлер. Жаныма өз-өзем сіз қойдашы тұш қой. Қапталдан нәрсі бәдерші жоқ. Ал, соның менен кластың қызы. Енді мынандай қылайық, әркім өзінің командасын өзі таныстыра қойсын. 5-ші мектеп дегенлер. Сен айтсың, ол ешкім бақырмайды. Қане, мынара. 5-ші мектеп дегенлер. Яқшы. Кластың қызы дегенлер. Құдайға шүкір. Өзіңіз әнерден 2 адам, 3 адам болады. Біздер полный мақырды. Құлас, мынандай қылай. Бір очкодан берсе. Болады. Жетеді. Бір очко автоматически, бір очко қадыңғы өзіңіздің минетіңізбенен алдыңыз. Кейінгісі, берман қарап, бұл келің біріңіз бұл. Кейінгісі, берман жақылаймыз. Қамажай атым. Қамажай? Азима. Кәсіпкарыңыз? Кассир. О, ақша. Тұрыстың өзінде бір басқаша не бар ғой. Қайтарсын дейсіз.
уже коррупция басып кетті ғой мына жерден. Кім бірінші орын алатыны анық болып тұрды. Кәсіпкарыңыз? Үйде кассирмен мен. Үйде кассирмен дейді. Рахмет, берекет тап. Азаматың тауып тұрсын, сен сауып тұрсан болды, жетеді сол. Рахмет, азаматларың саман болсын. Ал, қайсы мекемеде? Нүкіс тазалаш фирмасында. Түсінгем жоқ, яқшы болады. Рахмет, берекет тап. Құлас тайынба, жібер. Екі кассир ал. Екеуам кассир. Рахмет. Енді, тәңір бір зат айтып жіберейін. Мына кассирдің неге настроение шоу кім білесен бе, білмейсен бе? Қазір әмі жер пластикке өтіп жатыр. Мен бір зат сезімді, манада да ақша бар. Манада да ақша бар ғой, бірін менсінбей тұр ғой масқара. Рахмет. Ал, соңменен, кассир кластың қызы дегендер. Келін кассир дегендер. Рахмет, берекет тап. Кассир бір очконы қадымгідей автоматически алдыңыз. Сізан бір очконы... Екі очко бе? Екеу? Ойбей, құдайдан қорықсан ғой, жаным ау. Екеуініз, адамлар. Күйеуіне сұраған. Адамлар біреуіне разы болып тұр, мынау екеуін сұрап тұр ғой. Қой, бар. Үйде отырып жеп, жаман үйремсең сен масқара. Жұмысқа шық, сені үй тартып кеткен, жеп қойған сені. Рахмет, берекет тап, аман бол. Ана үйде отырып ап сұрай береді, күйеуіне звонок етеді, анан әке, мынан әке деп. Рахмет. Біздерден, келілерден, шығын, тез. Тансамыз. Паруаз. Альфия. Кәсіпкарыңыз? Шақырықтың менеджері. Шадлық? Шақырықтың менеджері. Шақырықтың менеджері деген. Болды. Той шақырықты қатырып отпан сіз еш? Болды. Мектеп. Кәсібіңіз? 5-ші мектепте. Мұғалім бе? Яқшы. Рахмет. Ал, соның менен шақырықтың менеджері против 5-ші мектепке. Тайынба, жібер ғана. Çalçalay, çalçalay, oynamadan kalmasın. Yaşalap çalçalay, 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 oynamadan kalmasın. Yaşalap çalçalay. Стоп, болды. О, сен деп қолыңды көтеремен дегенше анау үшеуін істеп тастады ғой мынандайдан, білесің бе? Масқара, сен деймен дегенше анау үшеуін бе төртеуін істеп тастады ғой мынандайды. Не деген шаққалық мынау. Кластың қызы дегенлер. Енді ми айланып тұрып еді негіз біздің команданың қызыны. Менің вазипам сондай, мана сенің командаңды ұтылығызым керек, мына ұту керек, мына. Шығар бір өн. Біздерден кім? Ке, ойнайсың ба? Кел. Құрдасың ба? Құрдасың ба сол? Болды, онда бара бер. Кел, кейінгісі. Әзір ойнатамыз, кейінгісі. Тансамыз. Үйбекесі. Тансамыз сесем үйбекесі дейді ғой. Сенім үй жеп қойған ғой. Сұрашын жұмысқа шық. Мен ба дейді? Шетелді байтатпан деп айтайын ба? Шетелді? Ой, сілермен сөйлесу қолай сеген, түсінбедім сілердің нелесі. Менсін бей тұр ғой, меніне масқара. Яқшы, құлласы, тайынсаң ба? Жібер ғана музыка. Ал! What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my lovely little lumps. Check it out, my hump. Drop the bass.
сен наурыз байрамынан кейін қап қойғансың ғой миллилікте ол ма тек миллилік қой күттай ритмге түсіп күттай не қылсаң яқшы ма қайтадан жіберші қана ал I feel nice, you look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡잡았어. Don't think twice, 이미 게임 끝났어. You be my. болды қоя рахмет берекет бермәңге очкоңды алып кет рахмет берекет ал айт айтатын несат жоқ құласа жаңағы ашконы біздерге қайтып бересіз сонымен теңге тең болып тұрамыз халық көріп тұрыпты тәңір жаңа бізде үндеген жоқпыз яқшы сіздер яқшы дейін ау бір объявлять етіп құласа құрдастар қалай ойнады біздің класс пожалуйста құрдастар бақыра бермеші ұят нәмнаған адамдар рахмет құласы мынандай қыламыз яқшы сізге жіңішке бір очко береміз саған жуан бір очко береміз болды бара бер болды ма бар ма бар ма кім бар келіңіз келіңіз танысамыз бағда перизат нерге бір машин қою керек болып тұр ғой таксине сіздерге қатынауға кіттай жақындау тұра берің кәсіпкәріңіз КГБ-ның басшылығыман ненің КГБ-ның басшылығыман кухня бөлімінің басшылығыман КГБ кухня ма болды кәсіпкәріңіз менеджер болды рахмет ал КГБ-ға против менеджер тайым ба қаққа баратсың болды рахмет жібер ғане ал Смотрящий запахач, дальше он решает все. Как весел городского типа, это вся моя Азия обитает мир. Давай передаем рассказ, нас было трое. Любое под силу. Как тебе такое маскилан? Пережила, узнать, кто такое чудо. Нашу капучино. болды жағдайларыңыз белгілі болды сен шарапаттан келіншексің бе күйеуге жатыр ғой поддержка беруге жағдайды білді жағдай жақсы емес срочно скорый помощь болып жатырмын ғой шарапат бақытлы болың ниетіңізге жетің рахмет аман бол сау болың ал соның менен шарапат кете бер өзі епілеп жатыр ау кете бер ой болды рахмет шүда бір шықтың ғой аз тұра тұр класстың қызы дегенлер келінлер қапа болмайсыз құдайға шүкір яқшы енді мынандай қыламыз жігітлер гіттай артылау уже сіздер күш бермей кетейін деп тұрса азыр сіздер артылау тұрың ау біліп тұрман ғой ненің күш екенін артылау жігітлер жағы артылау тұрың ал жаңа командовый ойнадық қой енді әмме өзінің қара басына жауап беретін жеріне кеп тұр әмме өзінің алтын басын ойлайды ұстаң қолларыңыздан ұстаң әмме бір-бірінің қолларыңыздан ұстаң қолларыңызды ұстаң қолларыңызды әмме бір-біріңізді жақынлаң бір-біріңізге жақынла берма жақынла ұста қолынан ұста ауа ашыл енді ашыл жібер болды оңға оң мына жақта болады
мекта болады, ол мекта болады. Рахмет. Болды. Енді хамме өзінің қарабасын ойлайтын жері кеп тұрды. Енді сілердің шаққалығыңыз, ауызбіршілігіңіз әне енді көрінеді ал. Енді көрінеді. Музыка кетеді, айланып ойнаймыз. Стоп, үшеу түсем, үшеу, төртеу түсем, төртеу құшақласып қалу керек. Ойынның аты ауызбіршілік. Енді шаққаншылығыңызды көреміз. 1, 2, 3, ал. Оп, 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 оп. Ламбада әсерәлімді шарлаға Билет таңдана мұң болалған бірге барған Үшеу. Өз үшеуден кеп тұрған ғой, а? Примерно осындай болады, яқшы ма? Примерно осындай болады. Уже кімнің кім екені, мына жаққа шығып алды, екеуміз бірге болайық, до конца болайық, яқшы ма, достым деп қатырып жатырсаң ғой, әзір қатырады. Тайым болса кеттік қане, өзі қане, ал. Aspanda turnalar baradı Aylarda жылдарға толады Жасым 18-ге толғанда Балалығым атты Төртеу кеп тұр ғой, мағаш. Төртеу кеп тұр екен ғой. Кейгісі, жібер. Ал! Билер амбара кесе барғала Шыңғырқып мен шырқап салайын Билер амбара қойшы Бесеу. Ой, не болып атыр мерді. Өзі, және бір адам зия тауып мерді. Сен кетсе деп атыр сағат. Шақ ойсан деп. Так, бесеу, аржақ бесеу. Так, класстың қызларынан екеуі шығып кетті. Қапапмайсыз класстың қызларына рахмет. Қол шабалар. Ой, мыналар өзі класс болып, келім болып, бөлінбей қойың. Ой, әзір сондай моментлер келеді. Алдыңыздан шыққан адамды құшақлайсыз. Кет қане, қызы, ал! Открывай двери без ключа Полетели как саранча Стал пугать даже богача Үшеу. Өмірдегі біреуін шығарып тастаса. Өмір, масқа. Біреуін әпер жібер. Бері кет тап. Так, класстың қызы, қапамайыз, кете бересіз. Так, класс. Масқара аналады. Кімнің командасынан көп адам барын есаптап тұрайық. Ал, кет қане, ізі, ал. Захотите страсти, приходите в гости. Место для оставляет только кости. Серьезная встреча, время забито на 8. А тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не длится 3, дом 50, май. Төртеу. Ой. Сен қаққа баратсың? Ашуланып кетіп баратым. Олыма жұмыса подаркы менен жұмыс жоқ қой. Бәріне разы болып кетіп баратсың ғой. Дейін арса, ана аузыңын тандыр шығырдың көмпегі төртеу деп білген айт. Кейінгісі кетті қане, ал. Ортаны кеңінен ашамыз, кеңінен. Аха! Оп. Үшеу. О, разы. Келелер, ап кетің. Подаркыңызды ап кетің. Келелер, разы. Аха. Ал. Үшеу. Анық сыналатын жері келді. Кет қане музыка, ал. Бесеу. Масқа. Сен мағынайың жарайын деп еді ғой.
Масқара, сен болмаса аналардың қасына барып, сен аналардың аузын біріктіріп жүрбең, я бірге болайық, дос болайық деп. Нағли сатып берді ғой сенде масқар. Сен құры кетпей ақшы ма? Ана екеуін қарғап кете бер ақшы ма? Қарғап кете бер. Төртеу. О, сен ұрынғаныңам жоқ қой я, кете берейін дедің ғой я, жағдайыңды білдің бе деймен я? Деп, ойнап жүріп айтты деп. Ай, мыналар мені сейдірмайды ау, аз мен кете берейінші. Қойшы танышайды. Қайықтан сейдірады, мұнан қарасың не деген. Ал, күш қуатты саған тілемес. Бір өзің қайрауда жалғыз қаз болып тұрсаң бір өзің. Ал, әзір нағыз шаққаншылығың керек болатын жер. Кет қане. Ал. Үшеу. Қайсы? Аржақта сары. Бермең. Көріп тұрпыз. Масқара тезлігің, масқара кен қоя. Деп қарап тұрдың да, вың етіп кірдің ғой. Мені сатып кетті. Қасыңда жүрген екен ғой, я. Сатпадық, бесплатный беріп жер. Рахмет, кете бересіз, қапалмайсыз, ойын деген бұл. Аха, так, финал, анық қалды. Кет қане, класстан екеу, келінен біреу. Кто-то сказал не шишена, кешер мен сені кешер алмай. Мы все оттуда совершенно мать. Аджара гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі біліп. Стоп, болды, өнерге келің, болды, рахмет, берекет табың. Жігітлер, қызлар бұл жерде біздер келінлер, ямаса кластың қызлары деп сіздерді айырып атқам жоқ. Құдайға мың қатлы шүкір, бұл достық ұшырасуы, достық тойы болып есапланады. Бірақ бүгінгі тойда бірінші орынды кімдір алу керек, мен бірінші орынды біреуге бере жақпан. Егер сіздер яқшы десеңіз, әзір менің айтқанымды қоллап қуатлайсыз. Бүгінгі 20 жылдық ұшырасу кешесінде өзінің шаққалығы менен, өзінің көзалықлары менен, өзінің ауыз біршілігі менен бірінші орынды алған, 1988 жылы туылған жігіт қызлардың достылығы алды дегенлер шапалақты ұрам сал. Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсең, қазіргі жолменен жүрмесең. Дұрыс емес пе? Ұсылардың ауыз біршігі, ұсылардың бірлігі менен әммеді. Сөйлей, ой, тоқтап қалып тұр. Ал. Манағана бия бұрай. Дұрыс. Қызларға. Bir, soğuğulardı. Birimiz. On olsun. Oy! Muzika, ala bir, hemengi birdi uyurdu, ayırıp atqam çoğun. Şuna bir, deydi o. Oy, birinci ağanda, ikinci ağanda ne? Kendimiz klasımızın ballarının kelince silap atmıştı. Sodan gelip berip atırmıyor. Malades, klastın ballar. Rahmet, bereket tamın, ne degen hürmet, ne degen izzat. Gözdal kızlarımızға қол, шапалақлар ағайындар. Мынандай қылайық, ағайын туысқанлар, уәдеге опа, бұл 20 жылдық ұшырасу кешесі өзінен өзі болып атқан жоқ. Өзінен өзі жаратылып атқан жоқ. Бұл дәстүр, этаппа этап театрған той болады ағайын туысқанлар. Соның үшін бұдан бір жыл алдын 1987 жылы туылған жігітлер осы эстафеданы 20 жылдық ұшырасу кешесінің эстафедасын бүгінгі той иелері 88-лерге тапсырды. Һәм бүгін 1988 жылы 20 жылдық беріп атқан жігіт қызлар һәм менің гуалығында эстафеданы 1989 жылғы жігітлерге тапсырады. Соның үшін мен үлкен бір іззет хүрметпенен ортаға 1987, 1988, 1989-лардың жігітлерін ортаға мұрат етемен алып. Көпеліктер гүлдеп ойлап, шаштарыңа қонып ойнап, сұлулығың ашқар қылады. Сен өткенде көш
келеміз. Рахмет. Енді 87-лер келді ғой, 87-лер келді, 89-лар келді. 88-лер осы жерде. Және бір мәрте жігітлер бәршеңізге бүгінгі 88-лердің 20 жылдық ұшырасу кешесі бәршеңізге құтлы мүбәрек болсын. Тап бұдан саррас бір жыл алдын 87-лерден осы 88-лер осы эстафетаны қабыл алды. Соның үшін 87-лердің ішінен екі жігіттен бір жақсы тілеклерді, ниетлерді қабыл алсақ. Және бір нәрсе тәңір. Шампанскийін тексеріп алсын, сол ма, сол емес пе? Қане береміз қолдарына. Ассалаумағалейкум, әуелен бар. Шампанский тапсырған адам бар, өзі тексеріп алады. Класстың жазылу күні шамда бір тілекті айтып болғаннан кейін тексеріп аламыз. Кетті тұрасыз. Әуелен бар, ассалаумағалейкум, әмеге құрметті ұстазлар. Өткен жылы біздерден өттік, сіздердің еністе болдық. Қалай өзі бүгінгі неге жиналған құрметті жамағат, 88-лер, 89-лар, келілер, әмесіңізге, және бір мәрте, ассалаумағалейкум. 88-лердің бүгінгі беріп атқан байрамы оң болсын. Тілейм, семинарыңызда бақыт болсын, жұмыстарыңызда табыстар болсын. Har vaqtda auzumizning bekkan bo'lib, ulayim ustunday keyingi 30 yillik bo'lsin, 40 yillik bo'lsin, ustunday yana bir marta ustunday auzimiz birigib beru niyatib etsin. Har qaysisin har vaqtda borsak, agar bizlar chaqirsangiz, har vaqtda borsak, ustunday yaxshi niyatlashga boru niyatib etsin. Bugungi bayramimiz o'ng bo'lsin, bugungi hayit bayramidir hammaga o'ng bo'lsin. Endi do'st Şampanskiy vaqtida topshirgan Rahmet. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Birinchi navbatda ustozlarni жаңағы aytadi ғой, bir harf o'rgatgan ustozga 40 yil salom. Birinchi navbatda ustozlarga assalomu alaykum. Odan keyingi ustoz jamiyat 88 bizlarni kutib, жаңағы 89'lar Sizlerdə bərin meyman qılıb kütüb atqan 88'lərə rəhmət, min rəhmət. Sağlıq, salamatlıq, tavs deyimiz. Енді бұл Şampanskiyді ne deyді, біздердің örf adetimiz. Estafeta deyimiz ғой. Estafeta izbe-izlik alып бару. Бұл затты өткен жылы біздер тапсырып едік. Енді біз арам қабыллап алдық 86'lardan қабыллап істегені тапсырдық. Қара, сол кезде Шыңғыс қайда? Шыңғысқа мен тапсырып едім. Шыңғыс қайда, Шыңғыс? Сол кезде бір зат Шыңғысқа айтып едім да. Кесім бе өзі? Мұна заттың паролі бар, сіздер жаңағы өзгертемін деп ойламаң деп. Әне көрдіңіз бе жігітлер, Шыңғыс тауып келің тез. Шыңғыс қайдасың? Бірақ өзіңіз біліп тұрсыз ғой, паролі точно сондай ма? Шыңғыс келді ғой бір уақыт. Енді сен қашпада енді. Сен жауапкершіліктің мойныңа алдың. Вот Шыңғыс, берге. Қара, мұны зат неге өзгерткен? Әйел өзгерген. Мұны заттар жоғыды ғой бұндай. Дау болайын деп тұрады. Рахмет. Сол мекен? Сол. Менің не қылатқаным осы затты жауапкершілікпенен мойнына алып, бұл афуай зат болуы мүмкін. Шампанский асып кетсе бір 50 мың, 100 мың болар. Бірақ оның жауапкершілігі сақлау, оны алып бару, екіншісіне әкеліп тапсыру, сол жауапкершілік ауыр болады. Мен Шыңғыс шақырып атқам сол зат. Шыңғыс, рахмет, келіңізге берсін. Ұрайым, мұны жетістіңіз, Құдайға мың шүкірді. Өткен жылы ұсындай қып тұрған кезімізді айтысты бек. Сілерге де ұсындай қып тапсыру не себетсің деп. Бүгін жетісіп атсыз. Саулық, саламаттықта, қуанышта, қанша қара көздің алдында абырай менен жетістіңіз. Әлайым, рахмет. Бақтыңыз жатпасын, еш уақытта қуанышыңыз толып тасып жүре көзін. Шампанский, сол Шампанский,
сол дұрысына тұрды, еш бұзылмаған, еғмаған, оны енді бұзылған, ана мынау деп мен жаңағы ашық тауып жортаған еғылу мүмкін, бірақ ол керек емес, ондай зат. Қараң, сіздердің бақытыңыз, қуанышыңыз мәңгілікке толып қаса берсін. Қаяққа кетті? Рахмет. Былтыр өзінің эстафетаны өз қолыменен тапсырған 87-лер эстафетаны 88-лерден тексеріп алды, бәрі орнында. Құдайға шүкір. 87-лерге қол, шапалақлар болсын ағайындар. Енді әзір 89-ларға эстафетаны тапсырмастан алдын, бүгін өзінің 20 жылдық шырасу кешесін белгілеп атырған 88-лерден бір жақсы тілеклерді, ниетлерді 89-ларға қабыл аламыз. Әуелім бар, ассаламу алейкум. Сол кешеміздің қатынасушылары, ималлары. Сонда демде арадан бір жыл уақыт өт. Өткен жылымдекей 87-ші жыл сол ағаларымыздан тап осындай болды. Қабылдап алып едік. Бұл бұрыннан келатырған үрп-әдет, традиция дейміз. Неше жылдардан келатырған. Демдемдекей сол уақыттың өтуімен біздегі де жетіп қалған екен. Ендігі жағында мияғымызда 89 жыл балалардың, яғни жораларымыз дейміз, інілеріміз деп айтайық. Сол сіздерге де жұғысты бола берген. Сіздерге де Құда қаласа осындай 20 жылдар беріп несіп ете берген. 4 көз түгел, қоғыныш жазылмағай. Дайым сол шаңырақларыңызға амалық тілеймен, бала шағаларыңыз алдыңызда аман болсын. Құда қаласа ендігі жылам сіздерді осындай қылып, тапне ағаларымыздан қабылдап алғандай болып, сіздерді де осындай болып тұра бергейміз. Ауыз бүшігімізге көз тиінбесін. Бұл қатынасушының бәрі ауыз бүшіктің ақбетінде. Ағаларымыз бенен, інілеріміз бенен қарым қатынасың. Үшлеу рахмет. Енді жағында да осы тақлетті кете бергейміз. Құда қаласа осылерден 20 жылдық, 30 жылдық берген күлленістен қуас бола бергейміз. Әуметлер тілеймен сіздерге де. Шапалақлар, ағай туысқанлар. Ал 89-лар, құлағыңызға алтын сырға. Міне өздеріңіз көріп, куә болып тұрғандай 87-лер былтыр уәдесін алып 88-лерге тапсырды. Құдайға мың қатле шүкір, уәдеге опа 88-лер 20 жылдық шырасу кешесін белгілеп атыр. Қол, шапалақлар. Енді әмменің көзінше, халықтың көзінше, сонша оператордың көзінше, әзір 88-лер сіздерге 89-ға эстафетаны тапсырады. Уәдеңізді халықтың көзінше аламыз. Мақұл ма? Мақұл ма? Ау. Жетлердің берген бір ашып, не етеді көрі? Қазір бірінші тапсырып алайық. Тапсырмастан алдын болу керек. Жетіп тұрған жоқ па? Нормально емес бі деген? Ашайық па онда? Шапалақ ағай! Құшқын жастар едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Бәрімізде жазылмаған дастан едік, армандастар, құрдастар. Бір сәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен. Бір сәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен. Ал, бакалларға құйылды ма? Көрдіңіз қо, бакалларға құйылды. Әзір сілер бұлардың көзінше сол уәдеге опа ұсы шампан виносын тартамыз. 1, 2, 3, кетті!
тату тәтті сыйып өскенбіз. Бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Түлеп ұшып сол мектептен жан-жаққа кетіп, 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде. Рахмет, енді болды. Жігітлер, кітті ортаны ашып аламыз, жігітлер, ортаны ашып аламыз, 89'лар. Аха, ой, елі сілер, елі уәдеңіз бар елі. Ал, онда 87'лердің уәдесін 88'лер орынлады, Құдайға шүкір. Енді бір жақсы сассауbetlер астында 88'лер 89'ларға эстафетаны тапсырамыз ағайындар. Тай құлындай демсіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде, өтпет тау 20 жас 20 көктемде. Рахмет, тұра тұр. Кім? На, кіттай, ашылайықта кіттай, үйіліп қалдық ау. О, Дидардың үлкен болған не пайдасы бар, біздер қысылып қалдық қой. Артлау, ашылып ал. 89'лар қабыл алдық, уәдесін аламыз ба? Мархамат. Шампанскийді қалай тапсырамызда солай аламыз да ендігі жыл. Құдай қаласа жұбыңыз, тобыңыз бұзылмай. Ішінде қойдық па, печатлары бар. Үміткі де бар. Құдай қаласа сол ендігі жыл сіздерден сол тобыңыз бұзылмаған қалды, сол сіздерден қабілет олайық. Сіздерге үстінде ауызбіршілікте жақсы күнде өткер болыңыз тілеп қаламыз. Ассалаумалейкум, ұстазлар, ассалаумалейкум. 87-88 жігіт қызлар. Бүгінгі мерекеңіз, бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Құдайымызы құрбан айт мерекесінде сондай ұлы яшь үлкендерді шақырып, біздерді де шақырып, үлкен дастархан жайып жатсыз, бәрі оң болсын. Сол бұрыннан кеткен мектебіміздің, еліміздің бір традициясы, эстафета, тапсыру, қабылдап алу. Құда қалесе, ұялдырмаймыз, яшь үлкендердің кеткен жолын бұзбай, тап сондай қылып алып баруды жауапкершілікпен мойнымызға аламыз. Эстафетаңыз қалай болса, Құда қалесе, бір жылдан кейін Шымбай қаласында өзіміздің ана мектебімізде ұшырасу несіп етеді, амалық болса. Сол жігітлердің атынан, бәршеміздің атынан айтып мойнымызға аламыз. Ұялдырмаймыз яшь үлкендерді. Сол кеткен жолда давам еттіреміз. Рахмет, аман болыңлар. Құдайға шүкір, ақ жүзлі абырай менен 87'лердің уәдесіне опа, 88'лер уәдесін орынлады, 89'лар міне халықтың көзінше уәде берді. Ендігі жыл тап осындай уақытлары Құда қалесе 88'лерді өз 20 жылыңызға шақырас. Эстафета тапсырылды, оң болсын, шапалақлар болсын ағайлар. Қарап тұрсын тағы, өмірдің көп қойсаңы, қызықтың алды. Не дейміз? Сос. Сексен сегізлер, Құда қаласа осындай болып өтуді 89'ларға тілеп қаламыз. Әмеңізге ауыз біршілік, кеңпейілік несіп етсін. Енді мынандай қыламыз, эстафета тапсырылды, соның гуасы ретінде жайылып тұрып, бір естелік суретлерге түсіп аламыз. Мархамат, эстафета оң болсын ағайлар. Бәрі, қарап тұрсын тағы, достарым өмір сәні, аман болсын бәрі. Шілдегім менің молодой, достарым менің золотой, бауырларым бар дорогой, бақшығы ғажап қой. Шілдегім менің молодой, достарым менің золотой, бауырларым бар дорогой, бақшығы ғажап қой.
Рахмет. Аллаға шүкір, эстафета өз иелеріне қабыл алынып, өз иелеріне тапсырылды. Естелік бір суретлерге түсіп қаламыз. Бәрше 87-лердің атынан, бәрше 88-лердің атынан, бәрше 89-лардың атынан бір жақсы састау біттілер. Сілер үшін 20 жылық юбилей ұшырасу бәршемізге құтлы мүбәрек болсын. Bayramlar mübarek bolsun. 9-cu klass Қазақстандағы бәршен қыздарды атына қолдаймыз. Sorular бойынша dostlarımız. Vagon 9-cu klassda Қазақстанда жүрген бәршен класс қыздарды атына қолдаймыз. Бақыт іздеп жүргенде, көңілге мұң кіргенде, жабырқау жүргенде, таптым ау сені. Сағынғанда айналам, өзің жайлы ойланам, жалғыз қалып қойғанда таптым ау сені. Сен керексің, сен ғана керексің, сен айсың сен. Дара бөлексің, Sen gereksin. сен ғана керексің, сен күнсің сен. Дара бөлексің. 9-cu klass бәршен класстас қыздардың атына қолдаймыз. Қазақстанда жүрген бәршен класстас достардың атына қолдаймыз. Yoşamız. Өзім қалып білмемде, адамдарды көрмеуге, жалғыздыққа көнгенде таптым ау сені. Қылығыңнан қылып, жүрегіңде жаңғырып, сүю үшін мәңгілік таптым ау сені. Sen gereksin. Сен ғана керексің, сен айсың сен. Дара бөлексің, сен керексің, сен ғана керексің, сен күнсің сен. Дара бөлексің. Қазақстанда жүрген бәршен класстас достардың атына қолдаймыз. Yoşamız. Sen gereksin. Sen ғана керексің, сен айсың сен. Дара бөлексің, Sen gereksin. сен ғана керексің, сен күнсің сен. Дара бөлексің. Және dostlarımız klassa dostlarınız Alişer'den atına қолдаймыз. Klassa dostlarınız Alişer'den atına yoşamız. Klassa dostlarınız Alişer'den atına қолдаймыз. Yoşamız hali.
Аса соқсыңыз Алишердің атынан құттықтаймыз байрамдарменен. «87'den Аймұрзаның атынан дауым еттірем достарымызды сұраулары бойынша бәрше 87'лердің атынан құттықтаймыз. Аймұрзаның атынан ешамыз сұраулары бойынша. Жүрейік біз бірге қағып қосқанат, сенің жалың маған дұшпан қас болады. Мына біздің достығымыз секілді, баламызда бір-бірімен дос болады. Менің досым, мен әрке жақтаған, менің досым 87 Аймұрзаның атынан ешамыз. Достығымның биік қылған тоғырын, менің досым барлығынан жақсадам. Тілеймін шын басыңа бақ қонсын деп, өмірде тек жақсылықтар болсын деп. Бізді Құдай қосқан шығар досым-ау, мына адамдар шын достықты көрсін деп. Менің досым, мен әрке жақтаған, менің досым, мен өзіңмен мақтанам. Достығымның биік қылған тоғырын, менің досым барлығынан жақсадам. Бәрше 87'nin жігіттердің атынан құттықтаймыз. Аймұрзаның атынан ешамыз. Менің досым, мен әрке жақтаған, менің досым, мен өзіңмен мақтанам. Достығымның биік қылған тоғырын, менің досым барлығынан жақсадам. Менің досым, мен әрке жақтаған, менің досым, мен өзіңмен мақтанам. Достығымның биік қылған тоғырын, менің досым барлығынан жақсадам. 87'лер ешамыз. 87 Аймұрзаның атынан құттықтаймыз. Және достарымыз дауым еттіреміз. Бәрше милаларымызға атынан құттықтаймыз. Бәрше 88'лер ешамыз. 20 жылық клуб болсан. Бесінші мекке 88'лер ешамыз. Ғана байрамдар мүбәрек болсан. Бір класста тату тәтті сыйып өскенбіз, бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Түлеп ұшып сол мектептен жан жаққа кетіп, 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбіз, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Қайғылындай темсіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Қайғылындай темсіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Еске алысып әңгіме қып бала күндерді, класс болып қыдырған айлы түндерді. Бірің ана бірің әке болғандармен, жүздеріңде әлі тұр балалық белгі. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Қайғылындай темсіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері
20 жыл уақыт өткенде Жиырма жас 24-темде қайғылындай керісіп бірге оқыған енді міне кездестік қайта мектепте 88 yaşamız sana. Тоғызыншы класс Қазақстанда жүрген досыңыз Гүлжаханның атынан тағым еттіреміз достарымыз. Қазақстандағы жүрген досыңыз Гүлжаханның атынан құлпаймыз. Шарқылаты Тұрсын байыш Тоғызыншы класс Қазақстаннан Гүлжахан досыңыз құлпайды. Тоғызыншы класс жігіттер ұшамыз саны. Қазақстандағы достыңыз Гүлжахан достыңыздың атына құлпаймыз. 9 бар. Тоғызыншы класс Гүлжахан атынан құлпаймыз. Қазақстандағы жүрген достыңыз Гүлжахан достыңыз атынан ұшамыз. Тоғызбен Қазақстаннан Зүлфия достыңыз құлпайды. Сұралар бойынша осыларымыз дауым еттіреміз. Тоғызыншы класс Қазақстаннан Зүлфия достыңыз атына құлпаймыз. Көрдім қалдым айрана, бір жаннан айяра, Турын құланды сені, шабысқан сені жайрана. Тоғызбен жігіттер ұшамыз. Қазақстанда жүрген бәршен достарымыздың атына құлпаймыз. Зүлфия достыңыздың атынан ұшамыз. 87 Шарапат Гүлзардың атынан ұшамыз. Seksen жеті Шарапат Гүлзар құлпайды. 9-шы класс Зүлфияның атынан құлпаймыз. Қазақстанда жүрген достыңыз Зүлфия құлпайды.
Şıpsız baylangan hayran hayran hayranım Süldü yüzgen jiranım Vurdum kaldım hayranım Karşandan hayyara Turan kullan kız yeri Şabıskan seni jayrana Vurdum kaldım hayranım Karşandan hayyara Turan kullan kız yeri Şabıskan seni jayrana Şimdi dostlarımızı 9-cı A klass inam Nasibaның atına davam ettiren dostlarımızı sorular boyunca bir xorazmlazna bolsun deydi. 9-cı A klass inam Nasibaның atına toplayımız. Ahe, yoşamız sana. 9-cı A klassdan inam Nasibaның atına toplayımız. Devrege tuş Kanat yazıp misalı kuş Oynağalar buladı huş Xorazmning lezgisine Quyosh bilan talashadı Ko'rgan ko'zlar qamashadi Shoh o'ynag'an yarashadi Xorazmning lezgisine Shoh o'ynag'an yarashadi Xorazmning lezgisine 9-cı A klass inam Nasibaның şаңараğı atına toplayımız. Bayramlar mübarek olsun 8-8'leri yoşamız sana. Şimdi dostlarımızın Kazakistan'da жүрген klasslar dostlarınız Aynura'nın atına devam ettiren dostlarımızı Kazakistan'da жүрген klasslar dostlarınız Aynura'nın atına toplayımız. Ne? Seyirciler yoşamız sana. Kazakistan'da жүрген dostlarınız Aynura'nın atına toplayımız. 88'leri yoşamız sana.
Қазақстаннан Айнұраң атына топлаймыз. Және қостарымызды 87 Аймырза Мукаң атынан дауым еттірем состарымызды сұралары бойынша басқаша. 87 Аймырза Мукаң топлайды. Yoşamız səni. Сынбайды шаңқытқан балалық шағым. Егленбес уақыт қасқағы. Накасқа айланып атар тастарын. Кешегі дос яралла бүгін басқаша. Жырылған жамалар, сынған дүзелер. 87 Аймырза Мукаң атынан топлаймыз. Жамалар алдында жақсы дүзелер. Кешегі көргенімнен бүгін басқаша. Басқаша сірә басқаша. Тілі өзге сөйлейді, тілі басқаша. 87-nin Аймырзаның атынан топлаймыз. Жамалар тасының нәзірін сынар. Сындырмай қоймасау сындырытына. Арзулар арманлы көзімді жұмар. Болады сол кезлері бәрі басқаша. Және қостарымызды 87-ден Ахметтің атынан дауым еттірем состарымызды. 87 Ахметтің атынан топлаймыз. Диджей Шаха. Seksen жеті Ахметтің атынан топлаймыз. Бәр şey 88'lerde. Ahmet'in atına toplayınız. Және қостарымызды 9-шы Б класс Аділбай Айнұраң атына дауым еттірем состарымызды. 9-шы Б класс Аділбай Айнұраң атына топлаймыз.
9-cı B klass Adilbay Aynuran atına qo'yamiz. Dostumlar meni Aqtauda, Aqtauda. Azizli dostum Aqtauga, Aqtauga. Dostumlar mening Aqtauda, Aqtauda, Aqtauda. Azizli dostum Aqtauga, Aqtauga. 9-cı B klassga yigitlar yoshamiz. Ana klass asosimiz Adilbay Aynuran atına qo'yamiz. Aqtauga bir kun baraman, dostumning ko'nglin alaman. Qo'shiqlar aytib Tursunbay yosh. Instagramga salaman. Aqtauga bir kun baraman, dostumning ko'nglin alaman. Qo'shiqlar aytib to'yimda Instagramga salaman. Dostumlar mening Aqtauda, Aqtauda, Aqtauda. Arziydi dostum Aqtauga. Atabekning atına qo'yamiz. Dostumlar mening Aqtauda, Aqtauda, Aqtauda. Arziydi dostum Aqtauga, Aqtauga. 9-cı B klass Adilbay Aynura yoshamiz. Atabek yosh. Dostumlar mening Aqtauda, Aqtauda, Aqtauda. Arziydi dostum Aqtauga, Aqtauga. Dostumlar mening Aqtauda, Aqtauda, Aqtauda. Arziydi dostum Aqtauga, Aqtauga. 9-cı B klass Miraziz Ulbosonning atına davom ettiramiz dostlarimiz. So'rovlar bo'yicha 9-cı B klass Miraziz Ulbosonning atına qo'yamiz. Qaychaman ambari, qaysi makan sarvari. Firuza yaqtmısanay, qaysi kan gavhari. Sana bende buluttur, hüsn alamında beri. Özün saldın kalbime, gitme gözümden neri. Kimni sever yarsan, söyle bana beri. 9-cı B klass Miraziz Ulbosonning atına qo'yamiz. Mana bir bak bak. Hey, yoshamiz mana. Hey, ho. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib imalak. Tursunbay aslini bayon ayla, etma yo'limda halak. Qaydan kelding yanıma, bir gul o'zingdan darak. Bandaylabing nazına, qiynimdan chiqdi yurak. Kimni sevar yarsan, so'zla menga pari. Menga bir bak bak, menga bir bak bak, menga bir bak bak bak, menga bir bak bak. Bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak.
Рахмет, береке табыңыз, саламатлығыңыз тілеп қаламыз. Отырмаймыз, сол тұрған жерімізде сұп-сұлу болып тұрамыз. Біздерге бір визіп кеп түсіп атыр, бір міннеттаршылығымыз бар деп атыр қызлардың атынан, бір рахметіміз бар деп атыр. Соның үшін қызларды ортаға мұрат етсек. Қызлар, келеміз, біздер хабарымыз жоқ, не міннеттаршылық, не гап, музыка рахмет. Музыка рахмет. Не жаңалық? Ал. Міне 20 жыл давамында класслас достарымызбен бірге ұшасып атырмыз. Дайым ізі давамлы болғай, қатынасымыз мәңгі болғай. Осы 20 жылдық кешесін шөлкемлестіруші жігітлерге мақтау жарлығымыз бар. Міннеттаршылық. Оқ бестіремен Шымбай районы 5-ші салы Ұлыма орта білім беру мектебінің 1995-2006 жылдар давамында оқыған қыз жігітлердің 20 жылдық ұшырасу кешесінде актив шөлкемлестіргені үшін Мәмбет Ниязов Бақтияр сыйланады. Шапалақ Мәмбет Мұратов Бақтияр. Рахмет. 20 жылдық ұшырасу кешесіне осындай белсене қатынасқан Мәмбет Мұратов Бақтиярға өз міннеттаршылығымызды білдіреміз, және де давамы осы мазмұнда Дүршекеев Қайрат, мархамат. Дүршекеев Қайрат! Қайрат, жаңа айтып еді ғой, ақша-пақша болсам, сен ала бер деп еді, мен маған ап тұра берейін бе? Өзі келсін бе, өзі келсін. Ақшамен сегенде бұл ақсыне. Дөшекеев Қайрат, Қайрат. Шапалақ. Дөшекеев Қайрат. Қайрат, түсіндіріп айтшы берек, түсінбей атқан шығар. Осы байрамды шөлкемлестіргеніңіз үшін бастан аяқ осы балаларды жинап, әммесін басын қосып, осы бүгінге келіп байрамды бергеніңіз үшін сілерге мақтау жарлығы. Түсіндің ғой? Осы мазмұнда және де белсенді жігітлеріміздің бірі Дәулет Мұратов Шыңғыз. Дәулет Мұратов Шыңғыз, мархабат. Шыңғыз! Şok şigitleri var kolunda sazı Kızlar gozal bir şılvalı nazlı Gelin dostlar şunday Ұсын айтады ғой тәңір, төртеу төбел болса төбедегін сүрет деп. Рахмет. Шыңғыстың со дәрежеде жуырғаны, мына түрінен белгілі болып тұрғаны, ұйқыламаған ғой нерекшетіне қабақлар ісіп кеткен ғой масқара. Я, почкың ауырама. Маған соған келсең, қаба ісіп қабақ. Негіз түрі сондай болған. Маған соған ісіп қабаға келсең. Осы бәріңсен белсене қатынастыңыз. Келгендеріңіздің өзі біздерге поддержка. Бірақ осы жігітлерге өз алдына қызларға қол шапалақлар ағайлар. Жалғыздықта қалдырмайтын жан серігім Тоңайғанда тауып берер әр себебін Сырласуға маған тек сен керегі досым Заманында өзіміздің көрдік талай Қанша рет жыртылса да кері жамай Сағынамыз сол кездерді қазір қалай досым
kelmeydi 9-ünü bitkirir gizli Hoşlaşu kişisi müdbirip Attestat kolga alganımızda Ustazlarımız da bizge hayran Yer jetip kalganımızga Ustazlarımız da Basa sossаңыз Алишердің атынан тоқлаймыз. Kılaslaslarım, sağınışlarım Hoşlasın gelmeydi benim dostlarım Kılaslaslarım, sağınışlarım Hoşlasın gelmeydi benim dostlarım Geçirinler bolsa yeger ayın Sonda da dostlarım Жыламай koşlasayın Sonda da dostlarım Жыламай koşlasayın Kılaslaslarım, sağınışlarım Hoşlasın gelmeydi benim dostlarım Kılaslaslarım, 88'lerim Yoşamız sana Bayramlar mübarek olsun Kutsuklar Kılaslaslarım, sağınışlarım Hoşlasın gelmeydi benim dostlarım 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 89'dan Ahmet'ten atran devam ettiren soslarımızda 89 Ahmet'ten atran toplayımız Bastanım benim, baskanı canım Şım bakıttı yettin kalay rayla Bolgan ayday doğdu, ayday gelin oldun da Baska canның basına, bağı bolup kondun da layla Tüsünmedim bulaydık, kettin nege mulaydık Önsüz endi oturmun, Mecnun tağlar 89 Ahmet Bulhaydı Berşet 88'lerde Şımket şaharga Kelin bolup kettin kalay layla Bastanım benim, baskanı canım Şun bakıttı yettin kalay layla Berşet 89'lardın atına toplayımız 88'lerde Toydum jurun ayttım men Sol bir toydan özüne Bakıt dilep kayttım men Layla Kılıktım Jübün özdüm ümittin Oyda жоқ da жаным ау Meni қалай ұмыттың Layla Қара шаһардан Шымкент шаһарға Келін болып кеттің қалай Layla Baстаным мәнім Басқаны жаным Шын бақытты еттің қалай Layla Және де dostlarımız Parahat, Nargiza'nın atынан devam ettiren soslarımız sorular boyunca Parahat, Nargiza'nın atынан toplayımız Derya tamamda mana balla Gep atadı yamanda Xara senden Salam ayttım salamda Koşup aytıp geldim sizler kamala Parahat, Nargiza'nın atından toplayımız 18'de yaşım Kalkmadım kum kaşım Saçıma karıysan Uzun uzundur saçım Keşke
Alişer dostsuz atına koklayımız. Yaşamız sana. 80-80. He. Manav mene barakat, manav mene şarabat. Bular benim dostlarım, sağ жүріңлер salamat. Ауыл жақты аралап, сөздер айтсам шамалап. Еркек қыз ғой бұл сөздерім аманат. Hey, manav mene barakat, manav mene şarabat. Bular benim dostlarım, sağ жүріңлер salamat. Ауыл жақты аралап, сөздер айтсам шамалап. Еркек қыз ғой барлық сөзім аманат, аманат. Қара қалпақ туған жер, туған жер. Айналайын кіндік қаным тамған жер, тамған жер. Қара қалпақ туған жер, туған жер. Айналайын кіндік қаным тамған жер, тамған жер. Қосық айтсам тынбай, мойнақ пенен қоңырат, қызлардым зыңдай, нөкіс пенен қожелі, ат мінгізіп жібере, туған жерім тақия тастай еледі. Hey, қарөзек пен шымбай, қосық айтсам тынбай, мойнақ пенен қоңырат, қызлардым зыңдай, нөкіс пенен қожелі, ат мінгізіп жібере, туған жерім тақия тастай еледі, еледі. Қара қалпақ туған жер, туған жер. Айналайын кіндік қаным тамған жер, тамған жер. Қара қалпақ туған жер, туған жер. Айналайын кіндік қаным тамған жер, тамған жер. Қосық айтсам тынбай, мойнақ пенен қоңырат, қызлардым зыңдай, нөкіс пенен қожелі, ат мінгізіп жіберер, туған жерім тақия тастай еледі, еледі. Қара қалпақ туған жер, туған жер. Айналайын кіндік қаным тамған жер, тамған жер. Қара қалпақ туған жер, туған жер. Айналайын кіндік қаным тамған жер, тамған жер. Yaşamız sana. Şimdi dostlarımızda 87 Aymurza Muran atına devam ettiren dostlarımızda sorular boyunca 87 Aymurza Kazakistan'dan gelген mimarımız Muran'ın atına koklayımız. Toylarım 87'ler yaşamız. Göz altımda durmadı. Ey Karataş oyna, hep sallanıp oyna. Hep beraber Mercedes yanıma gelip oyna. Yaxşı sənəm oyna, sürdə durub oyna. Lekin bilib koy bala, məni aldab koyma. 87 Aymurza Muran atına koklayımız. Lekin bilib koy bala, məni aldab koyma.
87 Aymurza Buran atına kopayımız. Және де қостарымызды 87-ден Атаболла Гүлшаттың атына дауым еттірем состарымызды. 87 Атаболла Гүлшаттың атына қопайымыз. Балалықтың шоқлық еркеліклерін, мектеп жылlarında естеліклерін, бәрін бір есіе классасарым. Тасыдық талай қатларды қызларға, теңелге жүздері ай жұлдызларға, жанды теге бек жуан азларға. 87 Атаболла Гүлшаттың атына қопайымыз. Бәрше 88-лерді. Айтайық жиналған кеуіл сырларым, Садық Yoş. Өскен достарым, сағындым сізлерді класстастарым. Сағындым жастық жылlarım, айтайық жиналған кеуіл сырларым. 87 Yoş'amız. Sağındım sizlerді класстастарым. Atabolla Gülşattың атына қопайымыз. Бәрше 88-лерді. Садық Саламаттың атына қопайымыз. Қазақстаннан келген досыңыз Мұраттың атына қопайымыз. 87 Атаболла Гүлшат. Бала едік мұғалімді күйдірген, қапа қылып жөнсіз қамап үйдірген. Уақыт болса озғыр ең жүйрек екен, үлкейіп қалып біз класстастарым. Бүгін сағыныштың жасы құйылсын, көздер қуанысып кеуіл сүйілсін. Шиын дидар бәрімізге бұйырсын, жасы күнде көрісейік достарым. Сағындым жастық жылларын, айтайық жиналған кеуіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сізлерді класстастарым. Сағындым жастық жылларын, айтайық жиналған кеуіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сізлерді класстастарым. Және де қостарымызды 87-ден Ахметтің атына дауым еттірем состарымызды. Қазақстаннан келген Мұраттың атына қопайымыз. 87-лер Yoş'амыз сәне. Ахмет достыңыздың атына қопайымыз. Қазақстаннан келген Мұра 87 қопайды. Ахмет қопайды. Қазақстаннан келген Мұран атынан Yoş'амыз. Халық Yoş.
Және достарымызды Абылдың атынан дауым еттіреміз. Абылдың атынан тоқлаймыз. Ошамыз. 88-87 yoşamız səni. Abıl dostumuzun atынан toxlayımız. Dostum şahır öttü Almatı'da. Ölüsüz dostlarımdı Almatı'da. Jür dostum ayılanamız. Tarz oynap şayqalamız Almatı'da. Dostunuz, Abıl dostumuzdan atından toxlayımız. Yoşamız səni. Almatı'da. Can dostlar jürmekin, ömür bölmekin. Dostlarım hayda deyip sağınıp jürmekin Almatı'da. Almatı'da. Can dostlar jürmekin, ömür bölmekin. Dostlarım hayda deyip sağınıp jürmekin Almatı'da. Almatı'da. Abıldan atından toxlayımız. Bərşin 88'ler yoşamız səni. Dostumның білін еді сағынары. Достымның өмірінің бағы бары. Біз бірге ойнап күлдік, біз бірге тойлап жүрдік Алматыда. Алматыда. Біз бірге ойнап күлдік, біз бірге тойлап жүрдік Алматыда. Алматыда. Жан достар жүрмекен, өмір бөлмекен. Достарым қайда деп сағынып жүрмекен Алматыда. Алматыда. Жан достар жүрмекен, өмір бөлмекен. Достарым қайда деп Abıldan atından toxlayımız. Алматыда. 87 Haralbaydın atına davam ettirəm soslarımızda sorular boyunca Kafkas Lesinka 87 Aralbaydın atına yoşamız. Toylarım, bayramlarım var ek olsun. 87'ler yoşamız. Aralbaydın atından toxlayımız. Bərşin 88'ler yoşamız səni. Aralbaydın atından toxlayımız. Yoşamız səni. Тоғызыншы Б класс қаса соссаңыз Қазақстаннан жеткен жадыраң атына дауым еттіреміз достарымызды.
жеткен жатыраң атырақ топлаймыз 9-шы Б классы. Күйдіріп тұр ұрынып қыр бір бала келіскен түртісі қас көзі қара күйдіріп тұр ұрынып қыр бір бала келіскен түртісі қас көзі қара бұл тұрыста 9-шы Б класс Қазақстаннан жеткен жатыраң атырақ топлаймыз. айтпайыма қарамай жап бұл бала пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ шашымды тараймын айнаға қарап келеді жігіт алған гүлдерін санап әр күні бір айланшылар көшемде үйінен қашан шығады бұл деп қара пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ Қазақстаннан жеткен жатыраң атырақ топлаймыз. 9-шы Б класс. Ашықлықта ғарипте өтте ғой, өтті алмасаң. Жігіт болсаң маған жетте ғой, жетті алмасаң. Ашықлықта ғарипте өтте ғой, өтті алмасаң қоя ғой. Жігіт болсаң маған жетте ғой, жетті алмасаң қоя ғой. Жетті алмасаң қоя ғой. Пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ пай шатақ сорайды ұрым бұтақ қылықлары бір түрлі гәпіне ішегін қатақ Алишер Райханның атынан дауым еттірен сосармызса. Достыңыз Алишер Райханның атынан топлаймыз. Жатуын сүйген ол гүлдер қиял әні ал менің сүйген аруым қызыл раушан гүлім әсем раушан жанымды менің жаулаған қызыл раушан бақытқа сені бағар ем қызым болсаң өзіңе арайлым бағым деп қараймын жанымды менің жаулаған қызыл раушан хабардай болған көз жазып жүзімді алсам нәп-нәзік оралған Класса сосыңыз Алишер Райханның атынан топлаймыз. 88-лер йошамыз сәне. Баста тұрмас аяулы жастығыма қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым сенші жаным жанымды менің жаулаған қызыл раушан бақытқа сені бағар ем қызым болсаң өзіңе арайлым бағым деп қараймын жанымды менің жаулаған қызыл раушан хабардай болған көз жазып жүзімді алсам нәп-нәзік бұралған өзіңсің гүл арман Және қостарымызды Полат Гүлмираң атынан дауым еттірен состарымызды сұралар бойынша бегізеш. Полат Гүлмираң атынан топлаймыз.
Сады. Тоғызыншы Б класс парваздың атынан дауым еттірен состарымызды. Тоғызыншы Б класс парваздың атынан топлаймыз. Садық сенема. Бұл жағдай жақсы емес, мен сүйген жігіт сен емес. Кеуліңде менлік сезім жоқ болса, илашсыз ойында антек болса, өміріңде болмасам кеулің толса, тыныш қойғаным ақ болсын. Сезім жоқ болса, илашсыз ойында антек болса, өміріңде болмасам кеулің толса, тыныш қойғаным ақ болсын, тыныш қойғаным ақ болсын. Тоғызыншы Б класс парваз достыңыз атынан топлаймыз. Сені ұмытуым керек. Ұзақ ара, ұзақ жүрек, зымзиясаң я жоқ дәрек. Сүймегенге сүйкенбей-ақ, мен сені ұмытуым керек. Бұл жағдай жақсы емес, мен сүйген жігіт сен емес. Кеуліңде менлік сезім жоқ болса, илашсыз ойында антек болса, өміріңде болмасам кеулің толса, тыныш қойғаным ақ болсын. Кеуліңде менлік сезім жоқ болса, илашсыз ойында антек болса, өміріңде болмасам кеулің толса, тыныш қойғаным ақ болсын, тыныш қойғаным ақ болсын. Илашсыз ойында антек болса, өміріңде болмасам кеулің толса, тыныш қойғаным ақ болсын. Кеуліңде менлік сезім жоқ болса, илашсыз ойында антек болса, өміріңде болмасам кеулің толса, қойғаным ақ болсын, тыныш қойғаным ақ болсын. Рахмет, саламатлығын сілеп қаламыз, және де ойын зауқларымызды давам еттіреміз. 88-лер 20 жылық қалай болып атыр?
Ой, рахмет. Әзір міне мощный болдыңыз. Және де сілердің 20 жылдық ұшырасу кешесін, 20 жылдық юбилей тойын құтлықлау үшін Қарақалпақ эстрада жұлдызы, сілердің сүйіклі ініңіз, туысқаныңыз, Қарақалпақ халқының сүйіклі перзенті, Қарақалпақстан Республикасында қызмет көрсеткен артист Ilham Жолдасбаевты мұрат етіп қаламыз ағайындар. Ilham Жолдасбаев. Рахмет. Ассалаумағалейкум қадірлі ағалар, қадірлі ашпалар. Бүгінгі 20 жылдық юбилейіңізбен Шымкентден құттықтаймыз. Қайрат ағамыздың құрметіне келіп тұрмыз. Ажайып қосықтарымызда сіздердің құрметіңізге рахмет етеміз, мархамат. Бүгінгі байрам, бүгінгі той баршаңызға мүбәрек болсын. 20 жылдық оң болсын. Жігіт қызы ұнатар, қыз жігітті жылатар, ашылмаған пақырды гүлін қуратар. Аққан дария ағсын, сұлу қия бақсын, таусылмасын мұхаббат, жетер мұхаббат. Сені іздеп ауылдан ұлаттым ай-ай, жүрегім ау мен сені ұнаттым ай-ай. Таусылмасын мұхаббат, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Алыс алыс қалаңыз, ярды қайдан табамыз, жетелеген арманға қоса барамыз. Аққан дария ағсын, сұлу қия бақсын, таусылмасын мұхаббат, жетер мұхаббат. Сені іздеп ауылдан ұлаттым ай-ай, жүрегім ау мен сені ұнаттым ай-ай. Таусылмасын мұхаббат, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Сені іздеп ауылдан ұлаттым ай-ай, жүрегім ау мен сені ұнаттым ай-ай. Таусылмасын мұхаббат, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. 20 жылдық мүбәрек болсын ағайын. Қайрат қанды Самира ашамыздың құрметіне мархамат. Рахмет, тоқтатпаймыз мархамат. Қызғалдағым қызғалдақ, тамырларың танымда, кетсең дағы көп алдап, сақылғаным яманда. Қызғалдағым қызғалдақ, тамырларың танымда, кетсең дағы көп алдап, сақылғаным яманда. Көк көйлеклі жанан, ойнағаның қараң, шашың тарам-тарам, сағынғандай аман. Көк көйлеклі жанан, ойнағаның қараң, шашың тарам-тарам, сағынғандай аман. Жаңбыр жауды қар тілді, ашылмады қызғалдақ, тыңлар десем дәртімді, қосылмады қызғалдақ. Қызғалдағым қызғалдақ, тамырларың тарамда, кетсең дағы көп алдап, сағынғаным яманда. Көк көйлеклі жанан, ойнағаның қараң, шашың тарам-тарам, сағынғандай аман. Көк көйлеклі жанан, ойнағаның қараң, шашың тарам-тарам, сағынғандай аман.
көйлеклі жанан ойнағанын қараң шашың тарам тарам сағынғандай амал ақ көйлеклі жанан ойнағанын қараң шашың тарам тарам сағынғандай амал. Бүгінгі кеше баршаңызға мұбарак болсын. Мархамат барша ағайындарымыздың, ағаларымыздың құрметіне мархамат. Айтқан сөздерің қаяғында ертерек айтуға аядында ұмытуға ұрынама қайтқым келер баяғыма. Айтқан сөздерің қаяғында ертерек айтуға аядында ұмытуға ұрынама қайтқым келер баяғыма. Бүгінгі кешеміз мейманлары 88-лердің құрметіне мархамат. Найлайын, мұхаббатымды айлайын, найлайын, мұхаббатым енді саған айлайын. Найлайын, мұхаббатымды айлайын, найлайын, мұхаббатым енді саған айлайын. Рахмет. Мархамат барша ақ көйлек киген ағаларымыз, ашпаларымыздың құрметіне. Екеуміз жүргенбіз қалада суықта, қыз кеткен дария самалын ұмытпа. Апаңның үйіне мінгізіп көлікке 18 жасымды естедім еліктен. Ақ көйлек жағам қызлар сынып тұрмаған, жүрегімнің жартысы қайда жүрсең бол аман. Ақ көйлек жағам қызлар сынып тұрмаған, жүрегімнің жартысы қайда жүрсең бол аман. Жетінші мектеп 88-лер ошамыз ағайын. Төртімді жол алдық мұхаббат сапарға, телефон шырылдар таңымыз атарда. Асықтың сонша кімге кімлерге, тұрмысқа кеттің қарамай қатарға. Ақ көйлек жағам қызлар сынып тұрмаған, жүрегімнің жартысы қайда жүрсең бол аман. Ақ көйлек жағам қызлар сынып тұрмаған, жүрегімнің жартысы қайда жүрсең бол аман. Жағам қызлар сынып тұрмаған, жүрегімнің жартысы қайда жүрсең бол аман. Ақ көйлек жағам қызлар сынып тұрмаған, жүрегімнің жартысы қайда жүрсең бол аман. Класстас достардың құрметіне мархамат.
нақты айтамыз ба? Кеттік онда. Мархамат сіздердің құрметіңізге. Бүгінгі юбилей мүбәрек болсын ағайын. Уақыт өтіп кетті арадан, ұмытуға үлгерді жүрек. Сені сүйіп қалдым жаңадан, жүрегімде бір өзің керек. Уақыт өтіп кетті арадан, ұмытуға үлгерді жүрек. Сені сүйіп қалдым жаңадан, жүрегіме бір өзің керек. Кеуілімді жылытқан сен, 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 ағын суды танытқан сен, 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 жүрегіңде болайын мен, мен, мен. Кеуілімді жылытқан сен, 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 ағын суды танытқан сен, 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 жүрегімде болайын мен, мен, мен. Бүгінгі кеше баршаңызге мүбәрек болсын. Уақыт өтіп кетті арадан, көп ішінен таңлаған едім, мұхаббатым қосығын саған, гитарада арнаған едім. Уақыт өтіп кетті арадан, көп ішінен таңлаған едім, мұхаббатым қосығын саған, гитарада арнаған едім. Кеуілімді жылытқан сен, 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 ағын суды танытқан сен, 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 жүрегіңде болайын мен, мен, мен. Кеуілімді жылытқан сен, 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 ағын суды танытқан сен, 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 жүрегімде болайын мен, мен, мен. Рахмет, Қытай тоқтап тұр. Енді осындай ағаларымыздың, ашпаларымыздың 20 жылығына кеп, әні боп, бір құттықтап кетейін деп келдік. Бес қосықпен қайтып кетпей қояқ, және бір қосық сіздердің құрметіңізге қайдағы мұқабат деген қосықта
ettiremiz. kızlar bende var. Gabul Benden Nasiba hala çok atına Şamin Turdigül'ün atına devam ettiremiz dostlarımızı. Soruları boyunca dostlarımız Raya Şamin Turdigül'ün atına uğurlayımız. Şahırıttı Almatı'da Ölüsüz dostlarım Almatı'da Şurdusun aydalamız Dans oynap şaykalamız Almatı'da Almatı'da Şurdusun aydalamız Dans oynap şaykalamız Almatı'da Almatı'da Raya Şamin Turdigül'ün atına koklayımız Sağınım şürmekin Almatı'da Almatı'da Şandıslar jürmekin Vurmeli gülmekin Dostlarım haydari Sağınım jürmekin Almatı'da Almatı'da Dostumun böyle yedi sağınarı Dostumun öğlerin bağı bağrı Biz birge oynap yürüdük Biz birge toylap yürüdük Almatı'da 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 Biz birge oynap yürüdük Biz birge toylap yürüdük Almatı'da Almatı'da Raya Şamin Turdigül'ün atına koklayımız Sağınım şürmekin Almatı'da Almatı'da Şandıslar jürmekin Vurmeli gülmekin Dostlarım haydari Sağınım jürmekin Almatı'da Almatı'da Şeyde dostlarımızı Gabul Nasiba atına devam ettiremiz dostlarımızı Gabul Nasiba koklaydı bayram meni Yaşamız seni Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor Ağzına sakızı şişirip arsız arsız patlatıyor Biz böyle mi gördük babamızdan hele güne rezil olduk Yeni adet gelmiş eski köye bak dostlar mahvoldu Seni gidip fındık kıran yılanı deliğinden çıkaran
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsam. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımın o sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye, bak dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsam. Beni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam Және yakalarsam. dostlarımızды Бақтияр Сұлуханның атынан davom ettiren dostlarımızды sorular boyunca Бақтияр Сұлуханның атынан qo'yamiz. Айтқан сөздерің қаяғында, ертерек айтуға аядыңда. Ұмытуға ұрынаман, қайтқым келер баяғыма. Айтқан сөздерің қаяғында, ертерек айтуға аядыңда. Ұмытуға ұрынаман, қайтқым келер баяғыма. Найлайын, найлайын, мұхаббатымды айлайын. Найлайын, найлайын, мұхаббатым енді саған айлайын. Бақтияр Сұлуханның атынан qo'yamiz. Осы қылар айтсам барар мекен, гүлімді берсем алар мекен. Ұшқан құсым өзің едің, көліме қайта қонар мекен. Осы қылар айтсам барар мекен, гүлімді берсем алар мекен. Ұшқан құсым өзің едің, көліме қайта қонар мекен. Найлайын, найлайын, мұхаббатымды айлайын. Найлайын, найлайын, мұхаббатым енді саған айлайын. Найлайын, найлайын, мұхаббатымды айлайын. Найлайын, найлайын, мұхаббатым енді саған айлайын. Найлайын, найлайын, мұхаббатымды айлайын. Найлайын, найлайын, мұхаббатым енді саған айлайын. 9-шы A класс Азамат Жұлдыздың атынан davom ettiren dostlarımızды. 9-шы A класс Азамат Жұлдыздың атынан qo'yamiz. Айдай сенің жүзің, елімнің әтір гүліндей қызыл, қызыл. Тариф көп айта беруге оған сөзім, сұлу қап-қара көзім, ол сайлаған қызым. Оған жердің бетінде бар ғой бір адам. Оған ұнаған, жібергім келді, күн сайын гүл оған. Мені сынаған, ол үшін айға бараман. Көп қызықпайды мынаған, періштелердей тап-таза шын адам. Мені сүйсейді мың ару, мың адам. Мен сүйетін тек сұлу бар бір адам, сұлу бір адам. 9A Азамат Жұлдыздың атынан qo'yamiz.
Алишер Райханның атынан тоқтаймыз. Басасыз Алишер Райханның шаңырақ атынан ұйышамыз. Басасыңыз Алишер Райханның атынан тоқтаймыз. Байрамлар морек болсын 88-лер. Алишер Райханның атынан тоқтаймыз. Весна, а не долгий вечер, а не долгий вечер. Станет ночью темною. Весна, и снова светлая ночь. И только ей доверяю я. Знаешь, светлая ночь. И все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь. И темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, ты без слов, тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно.
Поехали. Святая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, святая ночь, и все мои тайны. Но даже если помочь не можешь, и темнота твоя. Мне одному совсем ни к чему. Ең соңғы жұмақлаш қостарымыз болады бәрші 88-лердің атынан қолқаймыз ең соңғы жұмақлаш қостарымыздан Сонымен бүгін кешеміз жұмақлаймыз балалар келесі жақсы тойларда байрамларда көріскенше сау саламат болың ең соңғы жұмақлаш қостарымыздан 88-лер 20 жылықларыңыз мүбәрек болсын жылық байраменен титар тойханасы атынан Сайеки Продакшн студия жігіттерінің атынан топлаймыз. Ең соңғы жұмақлаш қостарымыздан келесі жақсиет 30 жылық, 40 жылық, 50 жылларды көріскенше сау, саламат болың. 88-лер мүбәрек болсын 80 жылықлар, 20 жылықлар.